Міне, запись. Құрметті ханымдар, бүгін бізде Рысбекова Айгерім керемет бізде үлкен өзінің обучениесімен келді. Яғни осы сетевойдағы бүткіл біліммен, бизнесмен бөлісетін болады. Ручка, блокнот алып жазып отырамыз керегін. Және де қосатын жаңағы адамдарыңыз болса, шартын орындаған болса қосыңыздар, әлі де уақыт бар. Айгерім ханым, кеш жарық сөз кезегі сізде. Өзіңізді таныстырып, сосын ары қарай сабағыңызды бастай қойыңыз. Так, мен жерге. Құрметті команда, қайырлы кеш баршаларыңызға. Бүгінгі эфирге қосылып жатқан ханымдарға дейтін үлкен алғыс білдіремін, себебі уақыттарыңызды арнап келіп жатсыздар. Өте қуаныштымын. Менің есімім Рысбекова Айгерім болады. Мен Coral компаниясында осы мастер званиесында және де компанияға келгеніме қазір 2 жылдан асты. Шыны керек, енді 2 жылда дейтін енді біраз опыт жинаған екен. Айнамай қой, қыздармен қыдырып жүр. Ойбай, кешір. Аха. Сіздермен сол опытпен бөліскім келді, себебі соңғы кездерде өте көп жиі сұрақтар болып жатыр, қаншама сырттан келген қонақтарға дейтін өте жиі сұрақ қоямыз, соны дейтін ескере отырып, осы өзіміздің команда арасында дейтін жиі бизнес туралы дейтін көбірек сөз қозғайық дейтін себебі байқаймын, негізінде бұл эфир негізінде менің лидерлеріме арналған эфир еді, бірақ мен кейін өзім ойлана отырып барлығына бірдей жасайын, себебі дейтін біріне тиген пайда екіншісіне де тиеді. Себебі ертең мен де командама көмек керек болады, ертең мен де қыздарыма көмек болады деген сияқты. Бұл Coral компаниясы ол біз үшін просто как инструмент, и коллаборация деген ол өте маңызды нәрсе, бір-бірімен тәжірибе алмасу, білім алмасу деген сияқты. Сол үшін бұл жерде жасыратында ештеңе жоқ. Бұл общий өздеріңіздің кейбір жерлерді мүмкін сіздер естіген де шығарсыздар, кейбір жерлерін может практикада қолданып жүрген шығарсыздар, бірақ бұл айтарым новичок үшін дейтін үлкен негізінде сабақ болады деп ойлаймын, себебі көп адам келгеннен кейін неден бастаймын, қалай бастаймын, не істесем екен деген сияқты өте жиі көп сұрақтарды не істейді. Көп адамның дейтін ішкі дүниесінде дейтін көп андай возражениялар болып жатады, көп адам дейтін қорқынышта жүреді, бастаймын ба, особенно дейтін ол подсознаниесінде сомнение көп болады, себебі деген дұрыс, енді компания бұрын соңды дейтін көп естілмеген, аяқ астынан дейтін резко үлкен оборот алып кетті, компания резко дейтін дамып жатқан соң дейтін, как будто бір новичок компания сияқты болып танылып жатыр да, бұл дейтін көптеген адамдарға, поэтому сомнение бар шығар деп те ойлаймын, и сол сомненияны дейтін развеять ету үшін, сондай адамдардың жүрегіндегі андай қорқыныш сезімін дейтін алу үшін осы бүгінгі эфирді бастағым келді. Барлық адамдарыңызды шақырыңыздар, уже біз бастаймыз, негізінде мен айтамда, қандай да бір новичок келген кезде дейтін, оның қорқуы, оның ішіндегі сомнение болуы, оның дейтін көптеген возражение айтуы негізінде норма, потому что новичок ол бастапқы кезде дейтін неден бастарын білмегендіктен сізге сондай жаңағы кері тартпалар айтады да, бірақ наставниктің единственный бір жасайтын нәрсесі сол возраженияларды конкретно ашып түсіндіріп беру, если біз түсіндіріп беріп, ары қарай новичок алып кете алмайтын болса, новичоктың өзінің әлі де осы бизнесқа дейтін дайын еместігі, сондықтан біздер көбінде дейтін бизнес туралы көп сөз қозғау керекпіз. Ол біздің бизнесіміз тікелей продукциямен байланысты, біздің бизнесіміз тікелей жаңағы адамдарға денсаулықты дейтін дәріптеу мақсатында құрылған екен білем, дегенмен бизнес ол отдельно сала. Бизнесті дейтін қолға ала жүру керек та, себебі дейтін, мысалы мен бұрын негізінде компанияға келген кезімде бірінші дейтін сөз маған 50 000 теңге зарплата алып отырсам, маған сода жетеді деп та, себебі менде бұрын басқа жұмыста, наемный жұмыста жұмыс жүрген кезде бар жоқ дейтін 85 000 айлық алатын, мен сол зона комфортадан шықпағанмын да, әлі ол кезде енді зона комфортадан шықпағандықтан мен осы келген кезде 50 000 зарплата алып отырсам да, үйде отырып сол 50 000-ды алып отырсам да, маған жетер еді деп ойладым, бірақ мен үйімнен ары қарай көп шықпаған, путешествие деген нәрселерді көп қолға алмағанмын, немесе дейтін басқа да заттарды көп қолға алмағандықтан, менің ойымда дейтін сол 50 000-мен как будто бүткіл затты жабатын сияқты болып көрінді. Или болмаса балаларым өспейді деп ойладым ба, білмеймін енді, потому что ол мышленияның төмендігі да, енді шыны керек. Сондықтан мышлениемен көбірек жұмыс жасау керекпіз, себебі адам чем ниже ойлай беретін ана зона комфортадан шықпайды да, сол айналдырған 50 000 теңгенің аралығында жүріп қалады екен. И когда мастер званиесін ашқан кезде артық звукты өшіріп, потому что мешает.
артық звуктарды өшіріп тастайықшы, микрофондарыңызды өтініш. Мешает очень. Аха. И қараңыздар, сонда мен Coral Clubқа келген кезде, мысалы 500 мыңнан артық зарплата алдым ғой, сол кезде Шолпан ханыммен алғашқы рет бөліскен кезде дейтін, сонда түсіндім да, менің қазіргі зарплатам, мен басындағы 50 мыңға келген зарплатам қазір қалай өсті деп та. Сонда өзім таңғалдым да, как это возможно деп та, потому что дейтін, мен бұрын негізі ондай ақшаға дайын емес болдым, да, потому что у меня был страх. Страх это есть у каждого. Миллионды зарабатывать етуге бізде страх болады. Машина алуға тегін страх болады, потому что мы до этого в жизни просто так не получали, да. За свой труд нас никто не жаңағы ешкім дейтін бізді дейтін өйтіп құрметтемеген, қанша наемный жұмыста жұмыс жасап жүрсек, мысалы мектепте жұмыс жасайсыздар 30-40 жылдап, медицина саласында жұмыс жасайсыздар, или болмаса тағы басқа жерде жұмыс жасайсыздар, бірақ сіздерге дейтін ешкім дейтін жаңағы путешествиеға бар, за то, что сен осында еңбек етіп жатқаның үшін, немесе сен дейтін жаңағы қазір 1 минут. Немесе дейтін сен жаңағанда неге машина ал, потому что сен осындай тегін жұмыс осылай еңбектеніп жұмыс жасап жатсың дейді, или болмаса сен еңбектенгенің үшін дейтін үй ал дейді, бірақ бізге наемный жұмыстарда оны айтпағандықтан біздер ондай нәрсеге үйренбегенбіз да. И Coral Clubқа келген кезде бұл жерде ақша бар дегенге адамдар сенбейді. Не может быть, ол қайдан келген батпан құйрық, ол қалай ол дейді, мысалы көп адам сенбейді. Но хотя мы ежемесячно видим, да, какие у нас идут чеки, как у нас идет, да, миллионный чеки, да. Кейбір адамдар даже келген кезде дейтін 20 күн деп, мысалы платиновый мастерлерді ашып жатады, 3-4 айда платиновый мастерлер, немесе сразу келіп М20 ашып жататындар бар, е. Как так дейміз ғой? Это все благодаря тому, что до этого все эти люди жаңағы не істеді, еңбектенді. Арасында орысша қосып сөйлеп отырам, не обижайтесь. Так, давайте. Ең басы инсайтты неден бастаймын. Любой новичокқа сіздер не істеу керексіздер, сіздер мүмкіндік беру керексіздер. Ол новичок сөйлеп білу керек. Мысалы, новичок сіздің алдыңызға келген кезде, мысалы, сізге келген уақытта дейтін, даже арамызда қазір новичоктар отырса да, сіздер наставникпен бірге сөйлесуден қорықпаңыздар, потому что дейтін сөйлемейтін болсаңыздар, іштегі жаңағы сізді бүйтіп қажап тұрған нәрсені айтпайтын болсаңыздар, или болмаса сізге қазір осы бизнесті бастап кетуге бір кедергі болып тұрған нәрсені айтпайтын болсаңыздар, наставник ол дейтін, он не может вам давать, да, он не может знать, что у вас там таится внутри. Егер де сіздер айтатын болсаңыздар, постоянно бөлісетін болсаңыздар, онда наставник вас кішкене болса да направит на правильный путь, да, с чего начать, как легче сделать. Почему? Потому что наставник это человек, который за вас, до вас он начал этот путь. Этот человек даже сізден бір күн бұрын келсе де, ол бір күн бұрын сізден артық білім алған адам, да. Сондықтан қорықпаңыздар, наставникке айтудан, олармен тесно жұмыс жасаудан дейтін негізінде қорықпау керек. Екінші мәселеде, если сізге дейтін мүмкіндік беріп тұрса, сөйлеуге дейтін, сіз сол мүмкіндікті пайдалану керексіздер, потому что тот, кто выступает, он 100% растет. Мен изначально келген кезде я тоже была такой, да, замкнутая, мен қорқаттым, да, жаңағы чаттарға шығып сөйлеуге, айтуға, но в один день я поняла, если мен өзімнің бизнесімді өзім жеке қолға алмайтын болсам, онда ничего не вырастет. Онда мен командамнан новый лидерлер өсіре алмаймын, онда мен дейтін командамнан новый результаттар шығара алмайтынымды түсіндім, е. Сол моменттен бастап өзімнің чатымды бөлек алып, өзім сол жерге дейтін информациялар жіберіп, күнде дейтін ақпараттар жіберіп, сол команданы өзіме инструмент ретінде қабылдадым, да, потому что дейтін бізде не деп айтады, Леонид Лаптың өзі, сіздер компанияны инструмент ретінде пайдалану керексіздер. Не үшін? Өсу үшін, даму үшін инструмент ретінде пайдалану керекпіз. Қолыңыздағы тұрған адамдар, қолыңыздағы тұрған чат, ол сіздің инструментіңіз. Алыңызда сіз пайдалану керексіз. Бізде қорқыныш, телефонның ар жағындағы тұрған адамнан қорқамыз, ақпарат беруге қорқамыз. Менде ақпаратым дұрыс болмай қалатын шығар, может мен дұрыс емес айтатын шығармын. Это все навыки. Сіз пока соны дұрыс емес қылып айтпайынша, у вас ничего не получится. Вы должны рассказать, даже если это ошибочно, вы должны уметь рассказывать. Даже мини что-то обучение провели, да, самостоятельно, вы должны рассказать. Пока вы не будете говорить, да, вы не узнаете об этом продукте, вы не узнаете об этом бизнесе, вы не узнаете, что такое вообще маркетинг, как она работает, как идет этот весь процесс, вот эта система как разложена, вы не будете знать. А когда человек начинает готовиться к маленьким даже вот мини-обучениям, он начинает искать информацию.
интернеттен іздейді, каталогтан іздейді, там еще дополнительно спросит у кого-то, иә, ол солай өзіне дейтін копилка ретінде дейтін миына, сосын дейтін санасына дейтін бүткіл информацияны жаймен жинай береді. Поэтому мы должны в первую очередь с новичками тесно работать, давая им задания. Мини-задания, маленькие задания. Да, поначалу они начнут сізден қашып бастайды, как будто сіз оны жек қоятын адам сияқты, да? Да, это нормальный процесс, но по-любому сіздер айтып жүріп, сол новичоктан дейтін шығарып алу керексіздер. Сейчас мен басында сөйтіп жұмыс жасадым, да, очень долгие месяцы я копалась в чате, да, пока не вывела новых людей, которые будут тоже со мной вместе обучение проводить. И потом этот навык как бы растерялся, потому что енді в процессе дела это нормальный случай. И қазір мен сол процессті қайтадан қолға алып жатырмын, да. Среди этих людей опять вытаскиваю новое обучение. Микрофон, пожалуйста, түсіндіріп қойыңызшы. Гүлжан, да, микрофоныңызды, пожалуйста. И қараңыз, енді осы жерде дейтін, если араларыңызда новичоктар отыратын болса, знаете, что Coral Club'та дейтін үлкен возможностьтар бар, да, и сіздер сол возможностьті дейтін как минимум пайдаланып қалу керексіздер, ал рахатын это по максимуму көресіздер. Начинайте все с минимума. Не нужно, да, вот новичоктың дейтін біздегі үлкен бір ловушкасы болады, тағарғанда, былайша айтқан кезде үлкен бір шұңқыр болады, сол 4 шұңқырға новичок түсіп кетеді. Ең бірінші, біз новичок келген кезде өте ұзақ уақыт бойы дейтін решение қабылдауы. Ойланып отырады, бастайын ба, бастамайын ба, керек па маған, керек емес па деген сияқты үлкен ойлар қалыптасып кетеді. Біздер оған да ойлануға дейтін көп уақыт беріп қоямыз. Бір ай, 2 ай ойланады, 3 ай ойланады. Зачем вы так? Приходят, делают. Попробуйте и вы. Почему вам сложно это сделать? Попробуйте. Почему это другой человек сделал, да, допустим, многодетная мама, у которых 4, 5, 6 детей, они смогли сделать. Почему вы не можете сделать? Вы же тоже такой же человек. Попробуйте. Пробовать это всегда. Наоборот, нужно бояться того, что вы никогда не пробуете. Микрофон. Балан дауыс шығып жатыр. Қазір, Айгерім, мен табанда өшіремін. Марина, алыңызшы микрофоныңызды. Қазір, мен өшірейін деп жатырмын. Қазір, ноутбуктен табу қиын. Болған сияқты. Болды. И қараңыздар, сол новичоктың 4 ямасы болады. Опять повторяю, когда новичок приходит, он очень долго принимает решение. У меня новичокта дейтін көп возражение болады. Менде адам жоқ, мен адамды қайдан аламын, мен күйеуім рұқсат етпейді, мен ата-енем рұқсат етпейді, мен дейтін тағы да бір ойланып көрейінші, бастайын ба, бастамайын ба. То есть біздер новичок келген кезде дейтін оған ұзақ уақыт бермеу керекпіз, да, ойлануға. Либо он делает, либо он не делает. Все. Если чисто, мысалы, сіздер, когда адам келіп жатқан кезде сіз отбор жасайсыз ғой, конкретно бизнесқа келген адамды, продукцияға келген адам, вот именно бизнесқа келген адамға дейтін сіз ұзақ ойлануға дейтін уақыт бермеу керексіздер. Ұзақ ойланатын болса, ол уже сомненияға кіріп кетеді, ол сомнениядан шығарып алу өте қиын, потому что іштегі жанып келіп тұрған мотивациясы бірден сөніп қалады, иә. Екінші мәселеде реальность пен ожидание, иә. Біздер көбіне дейтін не істейміз, обещаем новичку. Вот ты придешь сразу за 1 месяц, там миллионы можешь получить, потому что это получила вот за 1 месяц миллионы. Но давайте реальность какую жүгіртеге. Человек, когда приходит и открывает сразу М20, это тот человек, который отработал до этой компании, в другой компании, да, и пришел с какой-то командой сюда. И есть готовый лидер у этого человека, и он может, да, сразу за 1 месяц выйти на миллионные доходы. Но если ол адамда дейтін бұрын-соңды дейтін бұндай үлкен масштабта дейтін бизнесі болмаған болса, ему резко на миллионные доходы выйти очень сложно. И мы должны с минимумом говорить. У нас есть звание директора 500-750 баллов, и объясняйте, как к нему выйти. И рисуете прям ол адамға дейтін суретін салып тұрып көрсетесіздер. Осылай адамды алып келесің, осылай сен дейтін не істейсің, адамдарға дейтін түсіндіресің, түсіндіре алмасаң осындай созвон жасаймыз, осылай, и сіз полная системаны ол адамға түсіндіріп беру керексіздер. Тогда он поймет, как ему работать,
То есть вы сами мысалы дейтін жаңағы андай өзіңіз мысалы да, допустим, мысалы мені алайыншы, мен ол кезде дейтін как бизнес ретінде дейтін алғашқы рет командаға келіп жаттым да. Если мен өзім алғашқы рет келіп жатсам бұл компанияға, мен артымнан келген адамға я не могу горы обещать. То есть мен айтамын, всегда мы будем вместе развиваться, мы это вместе сделаем, миллионы доходқа бірге шығамыз екеуміз, бірге істейміз, бәрін бірге отырып жұмыс жасаймыз, қиындықтарды бірге өтеміз, қуанышта бірге жүреміз. То есть мы говорим, что ол адам өзі ғана жұмыс жасамайды, яғни бізге бірге жұмыс жасаймыз, бірге жұмыс жасау барысында дейтін ол іс жеңіл болатындығын түсіндіру керекпіз. И, естественно, когда у нас что делает новичоктың да, наставниктің де дейтін жүрегінде синдром отличника болады. Когда біз бүйтеміз да, қорқамыз, жаңағы лишний раз ошибаться етуге қорқамыз, біз дейтін лишний раз информацияны артық жіберіп қоюға қорқамыз. Бар ондай қыздар да, менікі дұрыс болмай қалса қайтемін. Допустим, мысалы өз-өзін салыстырып бастайды. Единственное, вот синдром отличниканың ең плохой бір жері, ол өзін салыстырып бастайды. Айгерім ханым, мен дейтін чатқа ақпарат жіберуге қорқам, сіздің сияқты болмай қалатын сияқты. Мен зачем? Почему сіздер менімен салыстырып? Я же отработала столько всего. Я учусь профессионально, да, мысалы, нутрициология. Но если сіз ошибка жіберсеңізден, мен оны чаттың көзінше, не басқа адамдардың көзінше никогда я этого не говорю, что вы тут ошиблись, у вас тут неправильно. Я никогда этого не скажу, потому что человек, он сам должен находить свою ошибку, он должен сам работать над этим. Бүгін обучение осылай өтті, келесіде ол повторно сол обучение өтеді в любом случае, и где-то он по-любому найдет, мен что-то ана обучение былай өткен сияқты, здесь, мне кажется, правильно, он по-любому в процессе найдет свою ошибку, И я никогда не говорю, если человек там кто-то что-то неправильно говорит, неправильно рассказывает, наоборот, вы сіздер новичоктарыңыз болсын, всегда должны поддерживать. Даже ол деген дұрыс емес, мини-обучение өтсе де дейтін, всегда должны поддерживать. У нас единственная большая проблема, мы не умеем поддерживать друг друга. Чатта отырған 3-4 адам, біздер, ой, молодец, но на самом деле не читаем эти обучения. Бізде еще бір мынандай нәрсе бар да, бізде как бы отбор бар. Күшті обучение беретін адамдардың обучениесіне қатысамыз да, а если бы, допустим, сегодня на моем месте был бы как золотой директор или серебряный директор, но тоже с ораторским искусством, да, но вы не знаете его качества, да, бірақ сіздер дейтін, возможно, келмеуіңіз мүмкін, потому что вы не знаете это. Но вы не подумайте, а может этот человек все-таки знает больше, чем мы, а может у этого человека есть такие крутые качества, которых мы не знаем, без келмейміз ол обучениеға, Вот у нас идет отбор, мы не должны делать этого и не должны учить своего новичка этому. Мы должны посещать все обучения, потому что изначально, когда я пришла, да, в компанию, я не пропускала ни одно обучение. Там говорят 100 баллов, я делаю 100 баллов, и ана обучение қатсам. На жерде 50 баллға обучение жүріп жатыр, мен мынаған қатсам. На жерде тегін обучение, оған да қатсам. В день бывало по 3-4 эфиров проводили, да, и я на все эти эфиры бежала. Бежала, чтобы не упустить. Бәріне ме? Кенже бол, микрофон. Чтобы не пропустить лишних обучений. И третье, и самое важное, это зона комфорта. Біздер үйреніп қалғанымызда, многие женщины, они боятся выйти из зоны комфорта. Конечно, мысалы, мынандай нәрселер болуы мүмкін, да, бір әйелді дейтін, мысалы, күйеуі жақсы табыс табады, и сол күйеуінің тапқан табысын ішіп жеуге үйреніп қалған. Да, это классно, когда сізді дейтін бағып ататын адам болса, но өмір деген әртүрлі болады. Сынақтар әр жерден келуі мүмкін. И всегда как бы дополнительный доход, он не должен мешать никому, особенно женщине. Вот даже, мысалы, дейтін, бывает, в одной семье много детей, муж нестабильно зарабатывает, да, и женщина не хочет выходить, потому что санасат, күйеуім тапсын, мен отырам, бала шағаға. Зачем? Как-то я слышала, да, мынандай речь-то, да, ол күйеуің ақша тапса да, сен ақша тапсаң да, бәрібір айналып келгенде ақша саған керек дейді. Ну, потому что женщина же управляет дома, үйге керек затты барлығын әйелден артық ешкім білмейді. Айналып келгенде сол ақша табу өзіңізге келіп тіреледі, да, түсініңіз ба? Ақша ол айналып келгенде өзіңізге керек. Балалардың киімі, тамақ, өзіңіздің керек жарағыңыз, біреудің туған күні, тойы, там, садақасы, бірдеңесі, бәрібір айналып келгенде сіз распоряжение жасайсыз сол ақшамен, да? Сондықтан сізге дополнительный доход, мне кажется, никому не помешает. Попробуйте выйти из зоны комфорта хотя бы на минимум.
кішкене ғана бір шаг алға қарай басып қараңыз, как будет. Всегда можно отказаться. Бұрын мысалы мен ағамда мынандай ақыл айтатын да, мен жұмысқа басында универ бітіріп болған кезде жұмысқа тұруға қорқатынмын да, ну как получится деген сияқты сонда айтады, Әйгерім, сен бірінші тұрып алшы дейді да, тұр жасап қара дейді, уволиться один день, пойдешь заявление напишешь, уволишься. Именно орналасу қиын дейді да. Вот устроиться на одну работу очень сложно, уволиться 10 минут дейді, бардың заявление жаздың. То же самое и здесь. Вот, начать очень сложно, а отказаться легко. Взяла, отказалась, вышла из всех чатов и все, отказалась. Ну, начните, попробуйте. У вас же, вы же не сами же начинаете, с вами наставники идут вместе. Они показывают вам систему, они показывают вам пути, как начать, что делать, где идти, куда идти деген сияқты, иә? А мы боимся это делать. Просто мынандай сізге беріп тұрған нәрсені қайталау қорқамыз. Мысалы, бала мектепке барды, бірінші классқа барды, иә, ол бұрын соңды дейтін жаңағы әліппемен немен таныспаған, барғанда әріптерді бірінші рет оқып отыр. Баладан жамансыздар ма? Бала қорықпайды ғой әріптерді апайдың артынан қайталауға. Ол айлар бойы дейтін сол әріптерді қайталап жүріп дейтін, 3-ші тоқсанда уже дейтін буындарды бірге қосып оқып кетеді ғой. Біз сонда бірінші класстың баласынан қол жұмыз ба? Айлап жүріп бүйтіп бір-бірімен жалғастырып жасап кетуден қорқамыз да. Неге қорқамыз? Неге біз қорқынышымызды жеңіп көрмейміз? Бүгін сондай бір жағдай болды бізде дейтін. Ол қыз осы жерде отырды, даже эфирде дейтін, бірнеше күн бойы тапсырма бердім, бірақ сол іріктеп отырмын да, қазір іріктеу барысы жүріп жатыр менде дейтін, обучение өтесі. Ол негізінде новичок, иә, ол бұрын соңды дейтін онда крупный обучение өтпеген, бірақ тапсырма берілді, крупный обучение өтесін, қорықты, бірақ мен не істедім, өзімнің негізгі фишкамды қолдандым да, сол фишканы қолдану барысында дейтін, резко көрдім, ол новичок шықты дағына 2 чатқа сатырлап обучение өтті. Ол обучениеден мен сол новичоктың обучениесін бүгін пайдаланып, мен өзімнің инфочатыма жіберіп, сол инфочатта мен бүгін заказ алдырып алдым. Көрдіңіз, как работает система? Мы боимся что-то деп. Біз как наставник ретінде тапсырма беруге қорқамыз. И біз новичок ретінде дейтін тапсырманы орындауға қорқамыз. На самом деле, сіздің тапсырмаңыз біреуге пайда алып келуі мүмкін. Ал ол пайда қайта айналып келеді. Бұрын мысалы мен обученияларымнан кейін көп адам заказ алдырып алдық деп айтатын да. И мен таңғалатын, как это работает? Сейчас эта система работает на меня. Сейчас кто-то проводит, я получаю, я перевожу это обучение в другое, да? Мен сөйтіп дейтін, ол по цепочке дейтін сол обучениялар негізінде жүреді. Поэтому старайтесь, чтобы новички постоянно говорили, дайте возможность. Допустим, сізге новичок келді, мысалы, сіз дейтін сол новичокқа должны дать шанс говорить. Постоянно біздер өзіміз сөйлейміз, новичокқа айтып береміз, түсіндіріп атамыз да, өзіміз дейтін постоянно сөйлей береміз да, новичок кивает, сидит, кивает, да, я, сенікі дұрыс деген сияқты, да. А на самом деле мы еще не говорили с новичком, какие у него есть желания, какие у него есть цели, какие у него есть... Ашпай көңілдер мәз болып кетті. Тая, микрофон. Өшірдім. Какие есть у этого человека, например, амбиции, да, мысалы, біз ол туралы дейтін, когда сөйлеспейді екенбіз, ол көп адамның дейтін жіберетін ошибкасы осы жерде екен. Поэтому дейтін, обязательно дайте возможность вашим новичкам. Новички, вы тоже прям самостоятельно стремитесь, жаңағы самостоятельно жұмыс жасауға стремиться етіңіздер. Не ждите никого, пока там наставник келіп көмектеседі, анау келіп көмектеседі деп күтіп отырмаңыздар. Этот бизнес нужен для вас. Когда вы будете зарабатывать хорошие деньги, вы не будете эти деньги делить своему наставнику за то, что он вам когда-то помогал, за то, что ол сіздің адамдарыңызбен сөйлесіп берген үшін, за то, что заказ орындап берген үшін. Просто наставник, он вам помогает расти. Но никогда не ждите, что наставник за вас будет работать, за вас будет делать, а вы просто на халяву будете зарабатывать. Нету такого. И вот даже мысалы дейтін, мынандай притча бар да, адамдар көбісі дейтін былай ойлайды да, вот я очень было бы удачно, очень было бы круто, если бы где-то там лотерею ұтып алсам деп, но осы андай бай адамдардың дейтін, осындай өмірлерін оқыған кезінде дейтін, көп адам, сол көп байлар жазған, и бір жерде бір оқыған күшті бір жақсы бір әңгіме бар да,
бір адам осындай лотереяны ұтып алады дағыны резко байып кетеді ғой, бірақ ол резко байып кеткен кезде оның бұрынғы араласып жүрген достары, туыстары, жақындары барлығы дейтін алшақтап кеткен. Неге? Потому что ол адам резко ақшалы болғаннан кейін резко үлкен суммада ақшаны дейтін еңбексіз дымсыз бүйтіп алғаннан кейін не істеді, ол өмір дейтін басқа жаққа қарай өзгеріп кетті да. Ол құндылықты түсінген жоқ, что оған беріліп тұрған благо екеніне, ол алдыдағын басқа заттарға жаратып бастады да, и оның қасындағы жүрген бұрынғы адамдарға резко алшақтап бастады. Сол кезде дейді, осылай резко андай бірден миллионный доход емес, ол просто лотереяны ұтып алып осындай байып кеткен адамдар барлығынан бір сәтте дейтін айырылып қалған адамдар дейді, сол күнін қарғайды екен дейді. Зачем я в тот день выиграл эту лотерею? Я же от всего бүткіл затымнан дейтін айырылып қалдым ғой депті. Сол үшін нельзя дейді ждать от жизни, дейді, что где-то ты выиграешь лотерею, где-то там тебе резко в чем-то повезет, и все резко дейді миллионы. Нет, почувствуйте дейді вкус успеха, почувствуйте вкус, когда вас награждают, когда вы выходите на сцену, когда вы начинаете расти. Попробуйте этот вкус дейді. Сол ана еңбекпен келген жаңағы нанның дәмі тәтті дейді ғой, иә. Вот осы нәрселерде айтылғанда, поэтому не ждите лотерею, что где-то вам резко повезет, и вы там. Ондай нәрсе болмайды негізінде деген. Ол өте қателік нәрсе да. Лучше своим трудом, хоть за 1 год вы сделаете, но сделайте это настолько правдиво, настолько классно, что у вас своя жизнь будет, да, и сізде дейтін история успеха болады. Когда вы выйдете на сцену, будете рассказывать об этой истории. Когда вы будете вспоминать эту историю, как вы пришли, как вы росли, как вы это все делали, как вы помогали, каждая частичка будет возвращаться, и где-то, возможно, содержала аластар, где-то, наверное, қуанастар за то, чтобы вы так выросли, да. Это очень классно, когда вы будете отдавать всю энергию для своей команды, когда вы будете видеть, что ваши люди растут, что они тоже становится на ваш путь, да, вы очень классно будет іште дейтін сол онда қуаныш сезімдер болады, да, когда чатта дейтін біреу самостоятельно обучение өтіп жатқан кезде, действительно, это труд, да, это то, что вот я отдавала, это теперь возвращается деп сіз қуанып отырасыздар, да. На самом деле наставник онда қатты көрсете бермейді эмоциясын, но на самом деле каждый наставник ол солай іште қуанып отырады. Мына қызым действительно өстіп жатыр. Мен мысалы сөйтіп бөлсем, мына қызым деген бүйтіп жатыр, ана қызым сөйтіп жатыр, мынау бүйтіп жатыр. Мен барлығымен дейтін мысалы бөлісіп отыруға тырысамын да. Хоть и жаңағы уақыттарымыз тығыз болса да дейтін стараюсь, да. Сол себепті старайтесь со своим наставником очень тесно жаңағы неде болуға, иә, қарым-қатынаста болуға, потому что этот человек в любом случае, какая бы ситуация вас не постигла, какие бы у вас сейчас трудности не были, он всегда придет и поможет, даже если это будут проблемы семейные, подскажет где-то, поддержит просто, да. Иногда бывает, біздер отырамыз да, мысалы үйде дейтін семейный отношенияларда ұрыс-керіс болып жатса дейтін, просто біреудің дейтін морально бір екі сөзіне кәдімгі дейтін не істейміз, жеңілдеп қалатын кездеріміз болады. И я бы сказала, что я таких людей здесь нашла. Да, я таких людей здесь нашла, которые реально меня поддержали в мои трудные минуты, реально подсказали, что мне сделать, как сделать деген сияқты. Поэтому не сидите, вот новички, не сидите, работайте каждый день, не покладая рук. По-любому бір күнінде ол сіздің дейтін сол тер төккен еңбегіңіз қайтып сізге дейтін айналып келеді. В любом случае. Қараңыздар. Еще один момент, когда мы допускаем ошибку, наставники, да, особенно, когда мы думаем, да, что этот человек должен что-то делать, этот человек должен, на самом деле никто ничего не должен. Это, когда мы так говорим, это выглядит, как будто это служащий человек тебе. Он не должен, да, наставник просто должен уметь их обучать. Обучаемый адамдарды дейтін должен уметь их обучать. Не всех, я вам скажу. Вот, допустим, мысалы сіздің командаңызда дейтін 100 адам болатын болса, 100 адамның ішінде дейтін обучаемый 3-4 адам болуы мүмкін. Сол 3-4 обучаемый адам сіздің бүткіл командаңызды көтеріп кетеді. Не обязательно, что бізде дейтін 100 адам и 100 адам бәрі директор болу. Не будет такого никогда. 100 адам, оның ішінде 10 адам сізде ключевой партнер болуы мүмкін. Или, допустим, 5 адам ключевой партнер болуы мүмкін. Сол 5 адамның ішінен 2 адам дейтін супер обучение жүргізуі мүмкін, чаттарыңызда дейтін. Сол 2 адам сізде чатты дейтін жандандырып отыруы мүмкін. Достаточно, чтобы активно держать свой чат. Мысалы, біздер айтамыз, мен чатым сөніп жатыр, мен анау ұйықтап жатыр, мынау ұйықтап жатыр. Біз сөйтемізден әр адамға дейтін жеке шығамыз, түсіндіріп жатамыз. Не это нужно людям.
людям нужно, чтобы в чате энергия царила. Мысалы, айтады да, мысалы iPhone қанша қымбат тұрады? Мысалы 500 миллионға дейін мысалы барады, иә, суммасы дейтін да. Если он зарядкасы жоқ болатын болса, тупо ол предмет. Дұрыс па? То же самое. Адамның ішінде энергия болмаса, он никто. Энергия нужна, чтобы вы могли передавать своей команде. Даже если бүгін сіздің настроениеңіз нашар болып та, чатқа дейтін қайырлы күн команда деп жазатын болсаңыз, даже ваш текст, он будет передавать энергию. Бұрын маған осылай айтқан кезде я не верила, но каждый раз анализируя, я это поняла. Если сегодня у меня нету настроения, я жду, пока у меня настроение не поднимется. Чтобы не передавать свой негатив в свой чат, я стараюсь это держать в себе. И только потом, когда у меня все налаживается, только потом. И даже по рекламе, когда я разговариваю с людьми, если у меня сейчас прям плохое настроение, плохо себя чувствую, где-то у меня болит, я не разговариваю с людьми, потому что я передам свой негатив этому человеку, и у меня не получится ничего. Ни заказы оформить, даже кері байланыс шықпай қалатын кездер болады, да? Сол үшін старайтесь. Хотите вы, чтобы сіздің командаңыз постоянно активничала? Активным будьте сами. Сначала должны вы быть энергичными. Что дает энергию? Энергию дает ол сіздің ішкі мотивацияңыз в первую очередь. И осы жерде мен сізге тағы бір нәрсе айта кетейін. Недавно мне одна девушка пишет: Айгерім, меня мотивирует, мне мотивациям сөніп жатыр дейді. Знаете, когда мне так говорят, я тогда өте таңғаламын да ондай әңгімелерге деген. На самом деле никто не должен мотивировать. Мотивация должна внутри нас сидеть. Поработайте над собой, поразмышляйте, почему у вас нету мотивации. Потому что вы загнали себя. Вы сами загнали себя в угол. Вы не говорите, да, себе, вы не даете шанс себе расти, вы не даете шанс себе мечтать, например, да. Жүз арманыңызды жаздыңыз ба, мысалы дейтін. Хорошо, 50 арманыңызды жазыңызшы, хотя бы 100 арман былай тұрсын. 50 арманды да жазбайсыздар, потому что вы ленитесь. Лень, постоянный лень. Бізде қорқамыз, бастауға да қорқамыз, лениться етеміз еще дейді. И мы хотим, вот бізде жалпы қазақта дейтін сондай менталитет бар, да. Простите, конечно, что я говорю это, но это открытость, да. У нас вот мы все хотим сделать, мы хотим миллионниками быть, мы хотим там богатыми быть, машину тоже иметь, дом тоже иметь, но ничего не делать. Но так же не бывает, мы должны постоянно, постоянно соны қалаймыз ғой. Такого не бывает же, нету такого. Все миллиардеры мира, да, которые сейчас есть, они все когда-то начинали свой путь. Кто-то очень плохо жил, кто-то вообще неблагополучен, семьядан шықты, біреу еще где-то там на улице жил. Все начинали путь свой так. Күнделікті еңбектену арқылы, кто-то там столько раз, несколько раз там перепробовал разные там бизнесы, да, только потом начал. Вы тоже перепробуйте. Если сіз, мысалы, Королкапта жұмыс жасап келіп, где-то там директорстводан құлап қалдыңыз или какое-то званиедан құлап қалдыңыз, никогда не поздно снова начать. Лучше снова начать, чем это все оставить, потому что, білесіз ба, у меня есть один человек, да, солай маған сөйтіп айтып кетті недавно, да, мен пока чаттан шығам деді, да, бірақ мен өзім жаңағы желанием болған кезде қайтып келем осыған деді. Я сказала, не приходи. Знаешь, говорю, почему тебе не приходить ко мне именно? Потому что ты придешь ко мне, а я уже давно ана жаққа жоғары қарай шығып кетем дедім, да, и мен сен дейтін ары қарай тартып алуға мүмкіндігім болмай қалады дедім. Потому что деймін, мен астымда өте лидерлер көп болып кетеді. Бірден, и сен мен қуып жете алмай қаласың, екі, потом сен дейтін құлап қаласың резко дедім. Бастасаң, қазір бастап кет мен дедім. Потому что я на пике сейчас развития. У меня сейчас еще больше появились мечты, еще больше появились, у меня вера в себя появилась дедім, да. Қазір баста сен мен. А зачем тебе потом приходить ко мне? Потом мне уже не нужно. Я потом уже не буду нуждаться. Допустим, қазір мысалы сіз платиновый или золотой мастер болсаңыз, вам и не отрыв не нужен, да, новых метки не нужно. Вы на пассивном доходе спокойно өміріңді сүріп жатқан кезде вам понадобится новый человек? Нет, конечно, вы скажете, извини, где ты была раньше дейсіздер, сол үшін осылай айтты. Бір, екінші мәселеде, мысалы, мен апам, туған апам, да, осыдан 2 жыл бұрын мен ошибка жасағанда постоянно по телефону говорила и говорю, давай бизнес поставим, у нас вот так. А этот человек, оказывается, дейтін просто маркетинг не понимала, и даже дейтін концентрацию не ставила на то, что когда я ей объясняла. Я ей вот так видео снимаю, пишу, всю систему рассказываю, да, объясняю ей, отправляю, а она, оказывается, даже не смотрит это. И говорит, ой, я бастайм, и так жүрді. Осы жылы
Осы жылы мен дейтін март айында дейтін үйге барған кезде дейтін прям А4-ді алып отырып 3 бумагаға дейтін осылай бүткіл маркетингті сызып көрсеткен кезде только до нее дошло. Поэтому смотрите, если вы лидер, вы должны уметь рассказывать. Для этого есть обучение в чате. Вы пробуете обучение в чате, вы пробуете самостоятельно про бизнес, про здоровье, про продукцию рассказывать в чатах. Не получается, рассказывайте через соцсети. Не получается, зовите этих людей на созвон. Не получается, зовите этих людей на живую встречу и прям объясните, потому что каждый человек, он по-разному воспринимает информацию. Кто-то по тексту понимает, да, с полуслов, а кому-то прям нужно досконально вот так. И знаете, она за первый месяц, сол айда түсіндіріп бердім, и получается мен каталог жабылуға дейтін, ай жабылуға дейтін 3 күн қалған кезде үйіме келдім ғой, ол маған дейтін ақша жіберіп тұр, агер маған заказ оформить етіп бер. Сол айда ол 1000 балға заказ жасайды. Келесі айда ол 1500 балға заказ жасайды. Она поняла систему, как работать. Ол түсінді да, ол тез, ол жүреді да, ол кісі дейтін көп жүреді негізінде дейтін да, ана жақпен де танысы көп, мына жақпен ол затты сатады. Ол прям алып сатар, андай продажниктер болады. Әр адам әртүрлі дегеніміз сол. Біреу продажник болады, біреу осылай сөйлейтін оратор болады, біреу чисто дейтін заказ жасайтын адамдар болады, а ол продажник, да, ол алады да сатады, понимаете? Я не ожидала от нее. Сонда айтады, сен маған 2 жылдан бері дейтін түсіндірмегенсің дейді. Я говорю, я тебе объясняла, мен түсінген жоқпын дейді. Сен маған осылай келіп түсіндіргенде мен түсініп кетер едім. Көрдіңіз ба? Каждый адамға жеке подход жасайтын болсаңыздар, и вы, как наставник, вы должны понимать, әр адамға дейтін қандай подход жасау керек екенін сіздер түсіну керексіздер. Возможно, сіздің де араларыңызда, новичоктарыңыздың арасында біреу түсінбей отыр, да? Позовите его в гости домой. Просто на чай. Сядьте за чаем, объясните этому человеку. Ты сядь, вот у нас директор. Расклад дайте, как работать, откуда все берется у нас, как у нас бонусы платятся. Прям заранее өте бәрін дейтін жазып, дайындап қойыңыз, сол кезде мүмкін ол адамыңызға түсініп кететін шығар, иә? Екінші мәселе, одан кейін қараңыздар. Бізде мынандай тема бар. Синдром больного ребенка деген нәрсе бар. Когда в семье болеет один ребенок, и бүткіл біздің фокусымыз сол балаға дейтін кетіп қалады, біз тамағымызда, үйімізде жайына қалады. Ал мысалы, бір үйде дейтін 4 бала бірден ауырып қалса, біз вообще забываем, кто мы такие. И в бизнесе же точно так же. Мы склонны помогать тем, у кого не получается. Біреудің мотивациясы жоқ, біз барамызда мотивациясын ашу керекпіз дейміз. У кого-то нету там, не хочет обучаться, біз барамызда сен обучаться етесің деп тартамыз, оны дейтін, да. Бірақ біз наставник ретінде дейтін, мы должны далеко. У кого есть амбиции, у кого есть конкретно, мысалы, планы бар, мақсаты бар. Вот для этого и говорю, новичокқа дейтін сөйлеуге мүмкіндік беріңіздер. Спросите, что он хочет получить в этой компании, для чего он пришел. На здоровье пришел, все, отбираем здоровье чатына қостық. Если у этого человека есть цель, чтобы в будущем зарабатывать тут деньги, вы должны ему попробовать дать шанс говорить, а говорить он должен только тогда, когда вы даете ему определенный тапсырма бересіздер. Сен бүгін дейтін чатқа дейтін осыны фандетокс туралы обучение өтші. Ол сөйлейді. Ол сөйлеген кезде өзінің іштегі жатқан таланттарын ашып бастайды. Ол іштегі жатқан өмір ашылмаған дейтін, жаңағы ешкімге дейтін аша алмаған дейтін таланттарын ашып бастайды. Ол сөйлеп бастайды. Бір күн сөйлейді, 2 күн сөйлейді, 3-ші күн дейтін сіз эфирде көре аласыз ол адамды. Мысалы, айтады ғой, кеше мысалы Тоғжанның да несінде эфирінде болған кезде естідіңіздер ғой, да? Мысалы, бұрын өмір сөйлемеген адамдар жаңағы событияға барып, қалай сөйлеп кеткендерін мен түсінбей қалдым деп, точно сол. Если сіздің адамдарыңыз әлі событияға дайын болмаса, сіздер сол событияны іште істеу керексіздер. Өзіңіздің чатыңызда істеу керексіз. Соларға сөйлеуге мүмкіндік беру керексіздер. Постоянно сарылап өзіңіз сөйлей бермей. Каждый день мысалы үйімізде дейтін күнде макарон жемейміз ғой, әртүрлі тамақтар жейміз де. Сол сияқты дейтін күнде бір адам информация бере берсе, ол жалықтырып жібереді біріншіден адамды, да. Одан кейін чаттың мотивациясы кетеді. Қош осы сөйлей береді ма, күнде жіберетін бір информациясы ғой деп ашпауы да мүмкін. А если каждый день будет спикеры меняться, каждый день будет передавать там бомбические обучения делать, у каждого человека появится желание. Сосын поддержка в чате. Үнемі поддержка. Біреу обучение жіберді, мы должны внедрять, поддержка беруді. Молодец, күшті өттің, особенно наставник, ол
наставниктің бір сөзі прям настолько дейтін қанаттандырып жібереді да ол адамдарды дейтін да. Буквально мысалы кеше мен мысалы Айман ханым Атырауда, Шолпан ханым Ақтауда, вроде екеуі бір-бірімен дейтін за секунду не могли мысалы сөйлесіп үлгермеді да. Мен осы обучение болады дегенде жіберген уақытта дейтін екеуі де білесіздер ма да бірдей сообщение жіберіп тұрған. Настолько мен дейді қуанып кеттім да, екеуі бірдей сообщение жіберіп тұр маған, настолько вот поддержка, да, слова поддержки, да, были классно. И сол да дейтін для меня үлкен поддержка болды да, вот мен правильно сделал, правильный выбор сделала деген сияқты. Вот ваши слова, они могут окрылить любого человека. Вы наставник. Мы говорим, наставник-то дейтін біздер былай түсінеміз ғой, когда ты, бриллиант, вы мастер звания тасында, и сен астында дейтін көп директорларың бар, көп адам бар, только наставник сонда. Нет, ты пришел, зарегистрировался, за тобой пошли 1, 2, 3 человека, все, ты наставник. Ты спонсор для этих людей. И сен чатқа оны қосқан кезде дейтін, ол адамдар мені іздеп келмейді, ол сізді іздеп келеді. Сіз сөйлеген сайын дейтін, ол адамның ішінде дейтін мотивациясы өседі. Мен наставнигім деген күшті біледі екен ғой, мен наставнигім обучение өтіп жатыр, мен наставнигім сөйтіп жатыр. Мына кісі дейтін, действительно жаңағы денсаулық туралы көп ақпарат біледі екен ғой. Мына кісі дейтін, действительно про бизнес біледі екен ғой. Мен онда осы кісінің артынан ере берейін дейді да, түсінесіздер ме? Кейбір адамдардың ішінде ондай ой болады. Да, мен басында мен сөйтетінмін, өте көп қарайтынмын, ана кісі ақпарат береді, мына кісі күшті ақпарат береді, оның артынан повторять етеді. Мен сөйтіп өстім да, и мен адамдар болып жатыңызда, арасында сондай адамдар болуы мүмкін, сондықтан старайтесь, спикерлерді дейтін чатқа ауыстырыңыздар. Если мотивация сөніп ататын болса дейтін, если үндемей жататын болса дейтін, не старайтесь прям керек емес адамдар болады, действительно, оларға тек продукция алып отырса болады, сен темесең, мен теме, не трогайте этих людей. Наоборот, одан сайын дейтін қашырып аласыздар. Ол адамдарға басты құндылық қазір денсаулық. Ол адамдарға реально өзін дейтін конкретке келтіру. Болады такие люди, да, которые денсаулықты да, бизнесті да бірге дейтін қатар алып жүреді, или просто конкретно ой дейтін бизнесқа кетіп келген адамдар. Мы должны помогать им. Мы не помогаем, мысалы дейтін, самостоятельно адамдар келеді, да. Допустим, мысалы сіздің командаңызға лидер келді, и мы говорим, ой, мен командама лидер келсе екен, өз жұмыс жасап кетеді. На самом деле, да, лидер самостоятельно жұмыс жасайтын адамның потенциалы өте жоғары болады, и сұранысы да сізден жоғары болады. Он хочет очень много для своей команды, да, и вы должны превзойти их. Превзойти сондықтан, если вы ждете в свою команду таких лидеров, да, или же, допустим, сіздің командаңызда дейтін өспей жатқан адамдарға барып тұра бересіз, бизнесті там обучениені тұра бересіз, ал адам одан сайын қашып, далада қашып жүреді, не хочу. А сіз оған барып мотивация бере бересіз, ол өспей жатыр, айтпай жатыр, кері байланысқа шықпай жатыр. Этим людям не нужно. Вы помогите, идите к тем людям, которые самостоятельно что-то делают, ковыряются, людей ищут, приводят к вам там, осымен дейтін жағаластырып, сізбен сөйлестіріп атады, ананы сұрап жатады. Сол адамдарға сіздер больше көңіл бөлу керексіздер. Это ваш ключевой партнер. Сол ключевой партнерға, если сіз энергия құятын болсаңыз, біліміңізді құятын болсаңыз, сол сіздің бір лидеріңіз командаңыз үлкен қылып өсіріп жіберуі мүмкін. Бір-ақ адам, понимаете? А если екі адам болса, естественно, еще лучше, да? Сондықтан старайтесь помогать тем людям, кто самостоятельно растет, у кого есть амбиции, у кого есть долгосрочные планы в этой компании. Не для тех, кто сейчас пришел, болмай қалды, ой, не надо, мен кеттім дейтін адамдар болады, а мы прям ждем, қайтадан келсе екен, или, допустим, приходят, или уходят в другую компанию, потому что здесь не получилось. Этим людям не нужно. Они ждут свою вот эту, манағы жоғарыдағы айтып кеткендей, счастливую лотерею. Нету такой счастливой лотереи. В какую бы компанию вы ни пошли, где бы вы ни работали, везде нужно будет трудиться. У нас есть люди, которые прыгают, здесь там сделали, пришли, зарегистрировали, ждут чего-то в этой команде, как будто там что-то новое, да, сөйтеді там, мына жақта болмай қалды, да, удаление кетіп қалады, басқа командаға тіркеледі, как будто там что-то поможет. Нет, в какую бы команду, в какую бы компанию вы ни пошли, везде нужно будет трудиться. Такая же система будет. Единственная система – это где, на что нужно обращать внимание, когда есть стабильность. Почему мы постоянно говорим, что Coral Club дейтін стабильность бар? Здесь лидеры, да, топ-лидеры, зачем сюда приходят? За стабильностью приходят. Когда у тебя есть конкретные числа, когда у тебя есть
число, когда у тебя бонусы начисляются и когда тебе даются бонусы. У нас ни на один день кері шегерілмеген, бір күнге кері қайтарылмаған, бонустарымыз. Күні датамен дейтін түсіп отырады. Это стабильность. У нас компания не говорит: ой, извините, у нас почему-то сейчас не получается, чуть-чуть подождите, мы обязательно вам выплатим, но в виде бонуса вы за них там получите какие-то продукции, а потом продадите, не знаю, а потом это все сделать. У нас так не говорит. Ты сделал свой товарооборот, за товарооборот ты свои деньги берешь. Сол үшін стабильностьқа қараңыздар, когда компания стабильно растет. Вот, допустим, мен Корукапта бұрын сонда естімегенмін, ну, компания, допустим, в нашем рынке 15 лет работает. 15 лет работает компания, и мы о нем узнали только 2-3 года, ну, 3-4 года назад. 3-4 года назад. Достаточно было этой для компании, да, чтобы вырасти на пик. И сейчас самый пик развития был в этом кезде, мы говорим: у меня не получается, у меня то, у меня мотивация сөніватыр, менде болмай жатыр, у меня там, у меня это. 40 сылтау айтады. Почему? Потому что мы не ведем Инстаграм, мы не ведем ТикТок, мы постоянно ленимся. Но если стабильно, да, күнде дейтін, если біз барлығын жүргізіп отырғанымызда, сізде дейтін тоже рост болатын еді. Просто в пример берите тех мастеров, которые дейтін за 1 год, допустим, бір жылда дейтін мастер, или болмаса жарты жылда мастер званиясын ашқан адамдарға дейтін қараңыздаршы. Я тоже бұрын мысалы личный брендті дамыту керек деген кезде көп мән бермейтін. И өзім чатымда жұмыс жасаймын да, и говорила: вот у меня мотивациям сөніп қалды, я уже не хочу, например. У меня тоже, да, мысли были: почему у меня не получается, что я такого неправильного делаю. А неправильно делала я то, что у меня не было дисциплины. Дисциплинированно адам болған, да? Я не создавала себе конкретный план. Планы были только тут, но планы не были здесь. Если мен күнделікті жазып, пландарымды, соған галочка қойып отырғанда, мен конкретно білер едім, нені бітіріп, нені бітірмегенді. Ну вот за последние 4 месяца я только так работаю. Дисциплинированно. Инстаграм конкретно жүрет, конкретно рилстар өтет, Инстаграм практически вот уже 4 месяца, наверное, я из своих бонусов ничего не покупаю. Только через Инстаграм поступают заказы, только с них и беру, оттуда и беру, там из Алматы заказы, с Петропавловска заказы, кто откуда заказывает. Только Инстаграм работает именно на то, чтобы сделать мне личный товарооборот. Если у вас ваши новички тоже научите их вести свой Инстаграм, сделайте, откройте марафоны. Мотивацияны өсіріп алу деген өте көп негізінде, да, шанс дейтін. Допустим, мысалы сіздер личный бренд жүргізуге дейтін күшті марафондар, мини-марафондар ұйымдастырсаңыздар болады. 3-4 күнге, 5 күнге жалғасатын күшті марафондар. Рилс салуды үйретіп қойыңыз, стори. Самый главный нәрселерді үйретіңіздер, аны пошагово өзі кейін үйреніп алады қалғандарын барлығын. 100% бәрі марафоннан ешкім ештеңе үйренбейді. Я в этом уже убедилась, да? Но хотя бы как минимум нәрсені үйреніп алатын болсақ, как правильно рилсы туда добавлять, в каком качестве, как сторисы вести. Все, человек, он максимум осы керек, дальше он сам по себе дейтін өсіп кете береді, да? Но мы этого не делаем. И потом говорим: у нас мотивации нет. Мотивируйте своих людей сами. Марафон ұйымдастырыңыз. Допустим, қазір дейтін жаз келе жатыр. Арықтау марафоны, қыздар, бізде минимум продукция беріңіз. Біздер максимум продукция сатқымыз келеді. Но если ваши люди не готовы максимум покупать продукцию, минимальной продукциямен дейтін марафон жүргізіңіздер. Сделайте так, чтобы эти люди покупали хотя бы Coral Mine и дополнение какие-то продукции. Все, и давайте этим людям много информации. У нас готовых информаций вот столько. Зайдите в Telegram, найдите там детокс-марафон, бірдеңе деп жазып тауып алыңыздар. Там и питание готовое есть, и то, и другое, барлығы бар. Просто вы сами ленитесь как наставник. И поэтому мы говорим, когда вы сами ленитесь, эта лень передается вашей команде, и они потухают, жасай алмайды, істей алмайды, не хотят, и то, другое, третье, четвертое, пятое. И если сізді, мысалы, өзіңіз бере алмайтын болсаңыздар, найдите тех девочек, которые дейтін могут вести это все. Мотивируйте этих людей таким способом, да? Возможность говорить. Эти лидеры тоже, возможно, дейтін сіздің орныңызға айтқысы келетін шығар, мүмкін сіздің орныңызға сөйлегісі келетін шығар. Қазір 1 минут мен зарядкам. Шәмел сөніп жатыр, қосып қойын. 1 минут. Қыздар, эфир ұнап жатыр ма, күшті айтып жатыр ма? Көп зат түсініп жатқан шығарсыздар да. Өздеріңіздің күшті комментарийлеріңізді жазып отырыңыздар мына жерге.
күшті эфир болып жатыр иә бүгін. Айгүл Аха. ханым келді. А то менде дейтін зарядкам сөніп жатыр екен. Аха. И давайте сөйтіп енді дейтін осы бүгіне мысалы допустим бүгін мысалы 9-ды иә, әлі арда дейтін 20 күн бар деп есептейік. Осы 20 күнде дейтін максимум мотивацияны көтеруге бізде целый дейтін 20 күн уақытымыз бар. Осыны дейтін максимально дейтін пайдалану керекпіз иә. Арықтайтын там 10 күндік марафон дейтіңіздер, хотя бы дейтін адамдар өзінің базовый навыктарын дейтін үйреніп алсын, су ішуді үйретіңіздер адамдарға, не знаю, там даже чатта дейтін сондай иә, чатты жандандыру үшін дейтін өте көп мысалы нелер бар да, методтар бар. Мысалы дейтін отзыв айтқанға дейтін күшті қылып сыйлық берсеңіздер болады. Это все допустимо в рамках нашей компании. Если кто заканчивал академию компании Coral Club, да, там тоже говорится, что мы имеем право поощрять наших партнеров. Именно, допустим, что отзыв айтып жатыр командаңызда біреу. Почему вы не поощряете этих людей? Поощрите, пусть этот человек почувствует вашу поддержку, пусть этот человек почувствует, что вы реально заинтересованы в том, что он получает хорошие результаты. Yeah? Создавайте красивые марафоны для похудения, там, для красоты, там, не знаю, много чего можно будет сделать. Мы опять говорим, у нас не получается. Если наставник сам говорит, что у него не получается, естественно, ваши люди тем более не начнут это делать. Все новички, это даже если они проработали в другой компании, допустим, даже Батсататын компания даже жасап келсе, тут система, тут передача по-любому разная будет, тут люди разные, тут ценности разные, понимаете, да? Сондықтан осыны дейтін қолға алатын болсаңыздар, естественно, сіздің де командаңыз дейтін жандана түседі. И еще скажу, если тут сидят наставники плюс еще лидеры, да, я вам скажу, лидеры, вы должны конкретно слушаться своего наставника, потому что он тікелей заинтересованный адам, сіздің өсуіңізге, сіздің дейтін жақсы результат алуыңызға, сіздің дейтін жақсы табыс табуыңызға дейтін тікелей заинтересованный адам сіздің наставнигіңіз. Одан артық сіздің дейтін күшті миллионы доходқа шығып кетуіңізге дейтін бүйтіп заинтересованный болмайды. Старается помогать, там помогать, тут помогать. Он наставник один, а вас очень много. Он не успевает порой помогать всем, да? Он старается, но бывает иногда не поможет. Ну, не поможет всем в одно время, да? Солушин, если хотите, чтобы ваши люди тоже были замотивированы. Помогайте своему наставнику, чтобы ол да дейтін мүмкіндігі болсын, сіздің адамдарыңызбен сөйлесіп беруге. Мысалы, мынандай нәрселерді болады да. Айгерім ханым, давайте сіз менің адаммен сөйлесіп бересіз, а мен в это время буду проводить обучение. Мы говорим так? Нет, мы не говорим. Сен обучение өткіз, сен менің адаммен сөйлесіп бер, сен заказ орындатқыз бер. То есть барлық істі дейтін наставникке аударып қоямыз да. Сосын өзіміз дейтін просто так айлық тапқымыз келеді. Такого не бывает. Мы должны вместе все это делать. Сонда сізде дейтін действительно рост будет. Вы научитесь правильно вести свой бизнес. И еще хочу сказать, біз, наставники, тоже должны всегда обучать своих людей, не помогать, не делать за них. Мы должны всегда обучать. Когда нам говорили, да, не выращивайте у себя партнеров-инвалидов в Тенгизе, я не понимала это слово. Сейчас я это понимаю очень хорошо. Не надо выращивать за собой инвалидов. Тех людей, которые ничего не хотят делать, но зато хотят зарабатывать. Нет, это не партнер. Ол адам саған да жанын ашымайды, ол өзінің командасына да жанын ашымайды. Ищите тех людей, которые дейтін сіздің құндылығыңызбен бірге сәйкес келеді, которые тоже хотят, как вы, зарабатывать. Есть эти люди, сидят, ждут вас, именно вас. Әр адамның өзінің адам болады дедім, мысалы, сіз қандай адамсыз, сондай адамдар притягивать етесіз. Если сіз мотивированный адам болсаңыз, сіз мотивированный адамдар притягивать етесіз. Мысалы, көбінде маған намаз оқитын адамдар келеді. Не знаю почему, но маған сондай. Постоянно намаз оқитын адамдар кездеседі менің жолымда, да. Даже мысалы, саған айтамын, білесің бе? Андай қыз келіп тұрды. Айгерімге намаз оқитын сразу. Адамдар болады да. Практически мен командамда бір 200%. Вот я притягиваю, допустим, таких людей, андай лишний ештеңе істемейді, чисто вот, чисто жұмыс жасайды да, еще сондай адамдар келеді да.
көрдіңіз бе, каждый адам өзіне қажетті адам притягивать етеді. Если сіз там қатал адам болсаңыз, сіз қатал адамдар тартатын боласыз өзіңізге. Сіз анда продажник болсаңыз, продажник адамдар тартатын боласыз да. Сол үшін дейтін өзіңіздің құндылығыңызға сай адамдарды дейтін істеу керексіздер. Сізге сай адамдар келетін болса, это когда вы на одной волне, бір-біріңізді с полуслова түсінесіздер, күшті поддержка бере аласыздар. Это очень күшті. Очень классно, когда если ваши лидеры будут максимально работать вместе с вами на одной волне, наставнику легче, да, наставник еще больше будет вас поднимать, он будет продвигать вас вперед. Она руководствоға жақындата береді, да, и сіз байқамай қаласыз да, как сіз дейтін известный болып кеткеніңізді байқамай қаласыздар. А когда сізді дейтін мысалы, там где-то руководство скажет ваше имя, где-то там скажет, да, знаете, как это классно очень. Это круто, когда вас начинает продвигать ваш наставник. Нигде такого нету. Это называется, знаете, мысалы, сіздер наемный жұмысқа барған кезде ждете же, да, бір какой-то жоғарғы званияларды қалайсыздар ғой, но вас не продвигает, да, потому что сізді қызғанады орын дейтін. Тут нету такого. Наоборот, наставник дейтін заинтересован, да, чтобы сіздің атыңыз дейтін ары қарай жылжып кеткеніне, да. Сіздің атыңыз жылжыса, ол кісінің де аты аталады, потому что он наставник, сізді понимаете. Вы должны это очень-очень понимать. Многие вещи у нас недополнены. Многие вещи у нас негізге алынбайды, да, сондықтан старайтесь работать вместе с наставником. Это очень такая больная тема. Многие упускают, пропускают. И енді қараңыздар. Ой, қазір. Хотела кое-что открыть. Енді манағы айттым ғой сіздерге, да, жаңа ловушкасын, жаңа новичок келген кездегі 4 главных ловушка у нас деп, соның ішінде дейтін бізде андай ожидать деген нәрсеге дейін қатты тоқталайыншы. Бізде қараңыздар, даже по продукции, когда мы говорим, да, мысалы сіз новичок келді, или сіз новичоксыз да қазір дейтін, и сіз де мысалы адамдар шақырып жатсыз да, ары қарай дейтін бизнесқа, и вы очень большие горы обещаете, да, этим людям дейтін. Если сіздің адамыңыз дейтін, сол сіздің обещать еткен нәрсеңіз дейтін қабылдамай қалса, ал сіздің бірінші берген информацияңыз ол өте құнды да адамдарға дейтін. Если сіз до конца сол сіздің айтқаныңыздай жаңағы реальностьті ала алмай қалса, ол адам дейтін не істейді, в первую очередь сізді кінәлайды, потому что дейтін сіз бердіңіз ол ақпаратты дейтін. Вы не додали этому человеку дейтін. Как будто сіз ол адамға дейтін ана дұрыс ақпарат бермей қалдыңыз, или дұрыс жаңағы результат алатында өнімді айтпай қалдыңыз деген сияқты, сол үшін дейтін қатты асыра сілтеп дейтін тоже дейтін айтудың қажеті жоқ. Это главное, вот осындай қателіктер болып тұрады біздің арамызда дейтін, сол үшін осындай қателікті жібермеулеріңізге дейтін мұқият болыңыздар. Так, дальше. Жалғастырып айтып кетейінші да, сен сөзінің 1 минутта. Қыздар бізде бар ғой, жаңағы көп нені айтпаңдар деп жатыр ғой да, ол дұрыс да. Но бірақ сонда да біздің коробкапта каждый апта сайын машина үй алып жатқан адамдар бар, видеолар өріп жүр. И соны пайдаланыңыздаршы, қыздар. Я чатқа жібермесіңдер, я өз чаттарыңа жібермесіңдер. Ана жақта рахат, барлық қыздар алып жатыр. Мен алып жатырмын, Айман 3-ші машинасын алып жатыр, командамызда Камила Зағип қалды. Құдай соны қайта-қайта аптасына 1 рет жіберіп қойсаңдаршы. Мақтанып біздің командамен автобус салып жатыр деп, даладағы адамдар қанша салып жатыр деймін. Кеше Гүлнар ханым 3 машина мінген, 90 шақырым қонаққа ол да 3 машина мінген, видеолар өріп жүр ғой. Соны алып қайта-қайта чатқа жіберіп көрсеттіңдер, чтобы басқаларға мотивация болсын. Мысалы, көп адам үй хочет, Айгердің өзі үй алғысы келеді. Бірінші очередь үй алам дейді. Үлкен жаңа бөлмелер көп, әрбір 4 баласы бар, 4 баласына бөлек-бөлек бөлмелі үй алғым келеді, сол менің арманым дейді. Вот сол қайта-қайта жаңағы үй алып жатқан адамдардың видеосын чаттарға жібере берсеңдер, үлкен мотивация болады. Сұрайды, қалай алам үйді деп. Сосын айтамыз 20 мың балды 6 ай қорғасаң болды деп план сызып берсек, ол адам жасайды, дұрыс па? Жалғастыра берейік. Негізінде дұрыс айтады да, біздер наставникті сатып білуіміз керек біріншіден да. Сосын біздегі барлық құндылықтарды сатып білуіміз керек. Мы должны уметь продавать. Даже мысалы қараңыздар, бізде продукцияға келген кезде кейбір адамдар айтады да, сіздің продукцияңыз қымбат дейді. Біз сол қымбат деген кезде дейтін резко андай қылып қаламыз да, артқа кетіп қаламыз. Мен продукциямда қымбат деп айтты, алмаймын деп айтты. Негізінде адам қатты действительно ауырып жанына батып тұрса, ол
негізі қымбатшылыққа қарамайды. Ол адамға жанына әлі батпағанда ол ауру деген бір. Екінші, мысалы біздер гиалурон, коллагенді сату деген нәрселерден қатты қорқақпыз. Новичок болсын, ол старичок болсын, бәрібір бізде қорқыныш бар да. Бағасына қарай бізде қорқамыз. Негізінде бұрын мен өстіп қорқып жүрген кезімде бір жақсы бір адам мен дейтін шетке шығарып алды, сонда айтты: сен дейді, продукцияны өте жақсы білесің, айта аласың дейді, бірақ неден қорқасың сен дейді. Бүгін сенің продукцияңды 100 000 теңгеге сол адам алмаса, мысалы сенің гиалуроныңды 100 000 теңгеге сол адам алмаса дейді, қазір осы жерден шығып кетіп, ол магазинге барып 50 000 теңгесін құртады, ол продукт алады 20-30 000 теңгеге, ол там тағы да бірдемеге кофе ішеді, ол сөйтіп 100 000 теңгесін құртады керек емес нәрсеге дейді. Ол в любом случае ол қалтасына тұрған 100 000 теңгені по-любому жаратады дейді, бірақ именно саған жаратпай қалды. Неге? Потому что сен сол өнімнің құндылығын айтпай қалдың. Сен өнімді саттың дейді, сен гиалуронды саттың ол адамға дейді, бірақ сен оның құндылығын сатқан жоқсың дейді, сен құндылығын сатып үйрен дейді, оның қандай күшті екендігін айтып, искусно айтып үйрен дейді. И действительно бар ғой, мен, наверное, уже 7-8 ай болған шығар, мен тек қана өзімді дейтін практиковать етіп жатырмын, коллагенде. Шолпанхан біледі, қанша уже неше коллагенді дейтін сатып, нешеуін не істегенімді, қанша коллаген сатып. Без рассрочки, қыздар. Ешкімнен дейтін рет сұрамаймын, ешкімнен анау бірдеңе, ондай бізде жоқ. Біз ештеңе ондаймен айналыспаймыз. Чисто ко мне наличкаға коллаген сатып үйрендім. Действительно, когда мы раскрываем потенциал, каждый раз айтқан сайын бір нәрсе, мана айттым ғой, адам сөйлей берсе дейтін шешен боласың ғой, ана коллагенді айта дейтін, действительно бар ғой, ана коллагеннің ішінде өзім жүрем ғой, как будто сол коллагенді өзім ішіп жатырмын, өзім үйтіп жатырмын. Коллагенді ішпесем де, коллаген ішіп жүргенде болып көрінеді бетім. Почему? Потому что дейтін, я выбрала это. Ананы айтқан сайын менде мышление жұмыс жасап жатыр да, как этот коллаген работает на женщине, как этот коллаген работает на ребенке, как он на мужчине работает. Я это все поняла, эту связь, это вот это все. И когда ты объясняешь это человеку, он понимает и хочет купить, и он покупает. Он находит деньги. Менде сондай бір қыз болды, пожалуйста, сізде рет бар ма? Қоймайтын, айтам, бізде рет жоқ. Айдың соңына дейін менде дейтін бір-ақ штук коллаген қалды дедім. Алсаңа, алмаса мен басқа біреуге сатып. Сатпаңызшы, өтініш, мен ақша жинаймын. Сол қыз білесіз ба? Ақшасын жинап, кеше ғана 72.800 теңге коллаген алып кетті. Өткен айдан бастап ақшасын жинады 72.800-ге. Хотя же могла, но айтады, именно сіздің берген информацияңызға мен түсіндім дейді. Еще плюс сізде сопровождение бар деп тұр. Мен в процессе любой момент жазаланба сізге, любой момент. Түнгі 3-те жазсаң да мен саған ответ беремін деймін ғой. Хорошо дейді, и ол адамға, мысалы, коллаген. Понимаете, это работа, когда вы любите этот бизнес. Сонда айтады ғой, быть красивой женщиной или быть некрасивой женщиной – это выбор каждого человека. И, мысалы, таңертең тұрдыңыз, мысалы, чатыңызды ояту сіздің қолыңызда, чатыңызбен жұмыс жасамау сіздің қолыңызда, адамдармен жұмыс жасамау сіздің қолыңызда. Бүгін астына 20 адам тіркемеу тоже сіздің қолыңызда. Это все на ваших руках. Сіз қалай еңбек етесіз, ровно сонша дейтін ризық келеді. Сіз қанша адамға ақпарат бересіз, сонша ақпарат кері қайтады сізге дейтін. Бүгін сіз дейтін 2 адамды ояттыңыз ба, ол 2 адам ертең тағы да 2 адамды оятады. Дәл солай. Все размеренно бәрі дейтін жазылып қойғанда, ничего не делайте, ничего не будет, қыздар. Будете сидеть там 100 000 теңге айлық алып отыр, маған шүкір осыда жетеді десең, все 100 000 теңгемен отыра бересіздер. Никто ана сырттан келіп сіздің 100 000-ыңызды көтерейінші деп ешкім айтпайды сізге дейтін. Спонтанно біреу астыңызға дейтін лидер келіп тіркеліп кетпесе, конечно, да. И того, ол лидермен де жұмыс жасай білу керексіздер. Енді қараңыздар. Единственное, только вы решаете помыть сегодня голову, уложить красиво, выйти в эфир или выйти. Решайте только вы. За то, в какой одежде вы проведете сегодняшний эфир. Вы отвечаете, что следить за тем, что вы едите, что вы там пьете, чем занимаетесь, спортом и так далее. Сондай детальдарға дейтін мән беріңіздер. Чем занимаются ваши люди? Сіздің қыздарыңыздың құндылықтары неде? Какая идет энергетика внутри? Біз ештеңеге мән бермейміз. Все қызық емес бізге дейтін. Анау да қызық емес. Но что қызық? Задайте себе вопрос, что мне интересно в этой компании? Некоторые говорят, мне стыдно заниматься, потому что дейтін бізді как андай продажник сияқты көреді.
мне стыдно заниматься сетевым маркетингом. Деп мысалы сондай сөйтіп те айтатын адамдар бар ғой, мысалы новичоктардың арасында өте жиі кездесетін әңгіме да ол дейтін, мен бұрын ондай нәрседе жұмыс жасап көрмегенмін, сонда мен сатам ба деп мысалы осындай сұрақтар қояды. Некоторые люди считают, что от того, что занимаются сетевым бизнесом, пострадает их репутация. На самом деле олай емес қой. Столько у нас, допустим, сейчас есть топ-лидеров, которые, допустим, в министерстве проработали, в комитете проработали, они тут работают, қыздар. В бухгалтерии там проработали, в школе заучим работают до сих пор, и они работают здесь. Почему им не стыдно? Снимите уже свои розовые очки. Мы живем в 21 веке, и MLM-бизнес – это один из самых лучших бизнесов, когда бы человек мог вырасти. Берите аптеку, берите еще какие-то кафешки. Они же все сети, понимаете? Везде идет вот это бір-бірімен байланыс. Не думайте, что если там сетевой маркетинг, все, мы берем там какие-то китайские сумки, там бүткіл заттар салып алып көшеде жүріп сатамыз деп. Это прошлый век. Сейчас в 21 веке, и когда идет онлайн-бизнес, мы никогда этого не будем делать. Все через телефон. Стыдно, когда ты не можешь помогать своим родителям, когда они болеют. Стыдно, когда не можешь купить себе то, о чем ты мечтаешь. Дұрыс па? Стыдно, когда просыпаешься рано утром и бежишь на нелюбимую работу. И врешь всем, что у тебя все окей, ой, ой, на самом деле ты ненавидишь эту работу. Стыдно, когда ты в магазинах стоишь и смотришь на ценники. Ақшам жете ма, жетпей ма деп. Да, у меня был этот момент. Ақшамды санап барам, алдын ала жазып барам примерно қандай тамақ аламын, қандай тамақ алмайтынымды. Мне было стыдно за этот момент. Мне было тогда уже 28 лет, а я стояла, да, считала так деньги. Стыдно, когда не можешь покупать своим детям все самое лучшее, дать им хорошее образование. Ведь дети – это же самый лучший вклад, который будет завтра возвращаться тройным. Стыдно, когда не можешь позволить себе дорогой отдых в лучших курортах, всю жизнь живешь в кухне, да? Почему? Ты же тоже имеешь право отдыхать, ты тоже имеешь право выйти, да? Біздің өміріміз дейтін бір үйдің ішінде шектелген ештеңе жоқ. Вот что стыдно, но не стыдно работать в MLM-бизнесе, развивать себя. Я, допустим, когда пришла в компанию, я раскрыла в себе столько всего. Я на самом деле сейчас говорю, неужели я это смогла делать? Вот о чем нужно думать, вот о чем нужно. А мы говорим, мотивируй меня. Какая мотивация? Мотивация, вон ваши дети, которые сидят и ждут, что завтра в сентябре вы купите им все самое лучшее. Мои дети уже рисуют, какую одежду будут. Допустим, в прошлом году, да, я могла им купить, позволить все. Понимаете? Они заранее там через Pinterest продумывали себе, какую одежду будут покупать, какую обувь, какую сумку. Они все прорисовали и купили то, что они мечтали. Знаете, как комфортабельно они весь год ходили. Столько раз благодарности говорю, мам, рахмет за то, что вы нам это купили, мам, рахмет за то, что вы это сделали. Это классно, понимаете, вот что мотивировать должно вас. Вас не должны волновать, там, кто скажет, она туысқан дейтін, мысалы, айтады, я, опять осындай бір компания, да, кірдім, потому что эта компания действительно зацепила меня. Реально, здесь, в этой компании есть такая ценность, которой нету в других компаниях. Здесь тебя розыгрышами не держат, здесь тебя не держат какими-то подарками, да? Ты пришел сюда, делаешь свой бизнес, либо ты делаешь свое здоровье, либо хочешь, делай оба. Выбирай, тебе дают даже выбор. Даже когда сидит там... Когда сен мастер болған уақытта тебе дают выбор. Хочешь, бери квартиру, хочешь, бери там машину дейді. Представляете, да? Настолько вы в том месте, где можно выбирать. Но в некоторых компаниях не выбирают, тебе дают на бери и все. У тебя нет права выбора. А ты сидишь, где комфортно, где есть все, и ты до сих пор думаешь, начать, не начать. А я что-то сомневаюсь в этом продукте, что-то я сомневаюсь в этом бизнесе, что-то у меня не получается. Один раз сделал, второй раз уже нету мотивации. Почему? Бір рет 50 мың теңге алған адам ол тоқтамау керек деп ойлаймын. Он должен идти, пока соны дейтін не увеличит. Профессионал хочет все. Негізінде профессионал адам, ол все хочет. И калории, и время, там, и бизнес, и все хочет.
когда приходит первый партнер, да, первое, над чем нужно работать, это нужно работать над энергетикой, показать свою энергетику, чтобы этот человек навсегда остался с вами. Наша энергетика будет передаваться всем. Дать ему возможность поговорить, заговорить, передать свою энергетику, прощупать весь этот процесс, и потом только работать. Енді қараңыздар, будем работать над чем? Над эффективностью. Когда мы даем вот всю мотивацию, всю энергетику мы дали этому человеку, да, что нужно нам делать? Мы должны сделать ол адамға дейтін тапсырма беріп тастау керекпіз, иә? Манадан бері айтып отырмын ғой, тапсырма, біз тапсырма бермейміз. Мы говорим, вот тебе надо 500 баллов сделать. Как сделает новичок 500 баллов, если он не знает, как это сделать? Вопрос, как этот человек поймет, что 500 баллов можно набрать? Говорит, как он будет, допустим, искать этих людей? Он же не знает ничего о бизнесе, а мы постоянно говорим, сен 500 балл жинасаң болды, директор боласың, 750 балл жинасаң болды, директор боласың, там жаңағы өзінің кругтарың ашы, холодный круг. Он не знает, что такое холодный круг. Это реально, он не знает ничего. Он не знает, кто такие его вот, теплые контакты. Он не понимает про такое, но мы постоянно говорим. И вот замечаю, когда проходит же, да, обучение, там, холодный круг, ашық, анаған шық, мы не объясняем, кто такой холодный круг, мы не объясняем, кто такой теплый круг, да, мы не говорим о презентациях, мы не говорим о том, что у нас есть бизнес-академия, где он может проучиться всему. Мы не говорим про это. Но на самом деле все обучение, которое мы не можем передать, оно стоит там. Бүткіл, даже дейтін адаммен сөйлесуге дейін бар да, оның ішінде дейтін. Но мы не говорим про это. Біз өзімізге жеңілдетілген істі, біз өзіміз жеңілдетпейміз, біз өзіміз мойнымызға алып аламыз да жүреміз. Но если біз мастерски күшті қылып келетін өзіміздің адамдарымызды дайындайтын болсақ, этот человек бы очень много получил бы, да? Енді қараңыздар, сейчас я как работаю, допустим, новичок келген кезде, если ол бизнесқа дейтін болса, көбінде дейтін мен ол адамға рекламаға қосылуға не істеймін да, рекламаға қосылыңыз деп түсіндіремін, сонда и даю вот такие задания. Сколько контактов в день ты, қанша контактқа шығасың? Допустим, у нас есть в телефоне контакты, вы должны выйти ко всем этим контактам и рассказать, что вы присоединились к компании Coral Club. Если их заинтересует продукт, или же заинтересует бизнес, то они могут к ним обращаться, да? Назначьте встречи со своими подругами, со своими какими-то знакомыми, да? Я приду к этой встрече, мы сядем и обговорим это все. Представьте меня как нутрициолога, или, допустим, представьте меня как, допустим, мастера, осылай. Сколько людей за неделю на презентациях и вы позовете? Офиске адамдар шақырыңыз, офиске барып жиі жұмыс жасаңыз. Знаете, когда я говорю офиске барыңыз, там энергетика другая. В офисе совсем басқаша информация беріледі, понимаете? Не знаю, как я дома работаю, как я в офисе работаю, это две разные вещи. Там я совсем другой человек, потому что я выхожу из зоны комфорта, потому что там мне не мешают дети, там не орут, там не кричат дети, тебя без конца мамой там никто не называет. Ты в ресурсе, ты прям океанның ішіне кіріп кеткендей жүресің, да, офистің ішінде, потому что весь свой вот этот фокус поставлен на твой бизнес. Поработайте в неделю 2-3 раза, выходите из дома, или же выходите просто в офис, сходите и там работайте. Нету в вашем городе офиса, создайте этот офис сами, просто где-то арендуйте, не знаю, просто выходите, там работайте. Поработайте просто для себя с командой, с параллельными командами, коллаборацию создадите, там, не знаю, білім алмасыңыздар бір-біріңізбен, подпишите людей на продукты. У нас, например, подписка идет вот так. Аламызда бүткіл адамдарды подписка жасаймыз да, кімнің ішінде бизнесқа келгенше білмеймін дейді. А біз сразу үйрету керекпіз, кім продукцияға келіп жатыр, кім бизнесқа келіп жатыр, Вот сразу дейтін осындайды үйретіп алыңыздар, сонда ваш новичок будет понимать, с кем работать на бизнес, а с кем работать на продукт. Если они не знают, естественно, у них там будет каша. И вы сами не будете знать, кто пришел на бизнес, кто пришел на продукт. Потом проблема еще одно в том, что мы действительно не умеем продавать наши события.
Действительно, это даже у меня есть, была эта проблема, да, что я не могла продавать, я не могла сначала продавать своего наставника, потому что не умела, потому что я изначально этого не хотела, не знаю почему, боялась, наверное, вот этот страх, который во мне сидел я. Потом я научилась продавать своего наставника. Я показывала ее чеки, там 3 миллиона, где она получала, там миллионы. Я постоянно показывала вот эти чеки, и до сих пор это продаю ее чеки. А потом сейчас я уже постепенно продаю наши события. Я научилась продавать события. Как Салах Каранздар. На следующее событие я тоже, да, у меня в этот раз не получилось поехать на событие, это по личным проблемам. Но, смотрите, действительно, событияға бармаған уақыттарда мен чаттарда жұмыс жасамаймын. Я просто фокусируюсь на видео. Открываю видео, и будто я там сама сижу и начинаю свою мотивацию сама поднимать. Если у меня где-то, допустим, мотивация құлап бара жатса, я сразу открываю какие-то мотивационные ролики и начинаю смотреть. Если где-то у меня не получается чего-то сделать, я просто 2-3 сағатқа дейін просто ештеңе ашпаймын, да, и просто начинаю думать, где я сделала ошибку, что я неправильно сделала, что я резко упала моя мотивация, почему повлияло что-то на мое настроение, что я не могу выйти и конкретно сказать о чем-то, что я начинаю об этом думать. То есть каждый человек должен работать над собой, каждый должен, и когда мы будем сами думать, да, где мы допустили ошибку, мы для себя уже принимаем решение, кем быть. Зрителем, судьей, игроком. Мысалы қараңыздар. Почему я так говорю? Соңғы кездерде, когда я начала вот анализировать своих людей, столько людей я анализирую. Ана адам кім, у кого-то спрошу, этот адам кім, мынау кімге келді, мынау неге келді. Хоть я этого человека знаю, на что он пришел, но обязательно у лидера спрошу. Клубный номер бересің, мына адам неге келді, что-то я не припомню, кто этот человек. Почему? Потому что мне очень важно знать, с кем я работаю. Потому что существуют разные люди, которые просто зрители. Пришли в ваш чат и просто сидят и смотрят, наблюдают. Кто забьет гол. Ура, молодец, күшті, осына поддержка беріп отыратын адамдар болады. Судьялар болады, которые будут выносить решение за вас. Там, ой, олар деген командамен келген соң істеп отыр ғой. Конечно, Айгерім дейтін продукция айтылады, потому что он нутрициолог ғой. Допустим, осына судьялар, а бывают игроки, как мы, да, которые реально пришли на бизнес и делают миллионы, кто-то хорошие чеки делает, да, потому что дейтін, что манағы зрительдердің дейтін наблюдениесімен дейтін мотивация алды. Мы в чат выходим, новичок в чат выходит, получает классную энергетику, потому что дейтін слова поддержки пошли, для лидера тоже слова поддержки от наставника пошли, да, он начинает все в себе вот так ішіне жинап поставить. И те, которые судьи, которые нас осуждали, что делать? Вы их перепрыгиваете. Вы показываете, ну вот ты меня осуждала, а я вот перепрыгнула, да, поэтому сөйтіп ойланамын, да, кто я сейчас, я зритель, я судья или игрок, почему у меня резко снизилась вот эта мотивация, почему у меня внутри ничего не играет, что-то же должно играть, и резко мен дейтін аламдаған бүткіл бәрін түсіндіремін, да, 2 сағатқа, и начинаю в себе думать, почему у меня так получилось, где я неправильно сделала, так надо тут начинать, и всегда где-то я все начинаю все сначала. В этом году я начала адамдармен рекрутты қайтадан бастадым, биылдан бастап. Все сначала. Это нормально. Я могу открыть новый чат и начать все сначала. Очень классно, когда вы что-то начинаете, где-то падает у вас мотивация, откройте себе новый чат или создайте инфочаты, начинайте работать. Когда вы даете информацию кому-то, у вас внутри все кипит, вы хотите все это передать, да? Передаете, и ана внутренний мотивацияны өсе береді, да? Осында дейтін өздеріңізге как фишка ретінде алып алыңыздар, өте күшті нәрсе. Екінші, осы фишкаларымды айтып бастайын, это первый, когда у меня мотивация сөніп бастайды, өзіме лично. А когда мен командамда, мысалы, мотивация сөніп бастаған байқайтын болсам, я сразу устраиваю мини-конкурсы. Кім отзыв айтады? Күшті айтқан отзывқа от меня будет подарок. Допустим, самый активный партнер. Выявляю каждый месяц, допустим, можете выявлять своих активных партнеров. Кім адам тіркеп жатыр, кім там свои баллы делает, да?
мысалы адам тіркеп күшті қылып жұмыс жасаған, поощрять этого человека. Очень классная мотивация тоже дейтін. Поощряйте с нашими продукциями. Когда человек просто получает от наставника, допустим, маленькую бикуру, это очень классный андай сезім береді да адамға дейтін, вот эту поддержку чувствует от своего наставника, это тоже классно дейтін. Но не как вы подкупаете человека, а как поощряете этого человека за то, что он делает красиво свою работу. Вы же дарите подарки, там бутылки дарите, что-то, ну, подарите своим активным, самым активным партнерам вот такие вот подарки. Это тоже мотивация классная будет, да. Еще одна мотивация бывает, да. Допустим, если, допустим, сөніп бара жатқан байқасаңыздар, особенно лидерлер, устраивайте им марафоны, крупные марафоны, допустим. У нас начинается марафон по созданию личного бренда. 7 күн бойы жүреді, 7 күн бойы мен сіздерге дейтін бүткіл инстаграмды жүргізу жолдарын үйретемін. Самый күшті дейтін осы нені бітірген адамға от меня будет подарок. Поощряйте опять первые, вторые места, третьи места выявляйте, потому что действительно күшті орындайтын адамдар болады, досконально все күшті дейтін орындайды. Выявите этого человека, создайте этому человеку условия, чтобы он мог работать дальше. Инфочаты, қыздар, мен сіздерге инфочаты ашуға көмектесемін. Давайте мы с вами создадим, откройте инфочаты, там 10 человек, 15, но не 30, 40, 50. От силы 10, 15, 15 адамға арналған инфочат аштыңыздар и поработайте над этим. Вы много не говорите, вы наблюдатель всегда, пускайте туда лидеров и говорите, все, давай информацию, где-то ты не можешь додать, я просто помогу, приду. Не делайте за своих лидеров их работу. Они должны научиться сами вести чат, они должны научиться сами вести инфочаты, давать информацию своим людям сами. Будьте, что вот когда лидер сам начнет двигаться, да, а вы будете в сторонке наблюдать за этим, вы сами будете видеть, как этот лидер будет расти. Одан кейін, мысалы деген, мотивациясы сөніп жататын болса, мысалы лидерлердің особенно мотивациясы сөніп жататын болса, постоянно делайте созвоны. Открыли созвон, когда вы видите этого человека насквозь, да, в лоб видите, вы можете высказать этому человеку, да, может там он сам скажет свои ошибки, где он что-то ничего делает, там, бірдеңе, и спокойно с глазу на глаз сіз ол адамға дейтін даусыңыздың энергетикасын, жүзіңіздің энергетикасын беріп, солай сіз ол адамды дейтін қайып жандандырып ала аласыз да. Бізде созвондар аз. Осы созвонды дейтін көбейту керекпіз, енді қараңыздар, часто эфиры. Часто болғанда да, енді көп часто емес, неделю хотя бы один раз эфиры проводите для своей команды. Пусть туда зайдет 5 человек, пусть туда зайдет 10 человек, не имеет значения. Не смотрите на количество, смотрите на качество. Даже зашли туда 5 человек, вы дали им информацию максимальную, да, сол 5 адам дейтін ертең, ана жақтан дейтін 50 адамға информация беріп келеді. Потому что сізден күшті информация алып кетті. Вот так мы должны мотивацию поднимать. Мы постоянно айтамыз, ұйықтап жатқан адам қалай оятам деп, создайте им условия. Они просто от того, что каждый день вот эти бесконечные обучения кете берген шаршап кетеді ғой. Мысалы, күнде сізге де бір адам бір обучение жүре берсе шаршайсыз ғой. Что за обучение уже деп, неинтересно уже деп, разбавляйте свой чат. Разбавляйте. Если, допустим, осы айда адамдар қосылмай қалса, вот таким образом должны разбавлять. Сонда уже адамдар түсінеді, насколько вы заинтересованы в своих людях, насколько вам очень важен этот чат, насколько вы старательны в том, чтобы они получили хорошие результаты. Особенно выявляйте очень часто, бізде адамдар мындайдан шетта, бірақ алған жаңа результаттарын өте сирек айтады да, біз прям олардан суырып аламыз да, результат айтыңыз, сол результатты айтуға дейтін жаңағы конкурстар ұйымдастыру керек, да, кім жақсы результаттар алып жатыр, бөлісе отырыңыздар деген сияқты, и поощрять этих людей за хорошие результаты, за то, что они выполнили инструкцию, выполнили, вот прям все выпили хорошо, сіздің айтқан бүткіл рекомендацияңызды орындап жақсы результат алған үшін поощряйте этого человека. Это тоже очень классная мотивация для человека, Вот таким образом вы должны свое время, свою энергию, свой статус, свои деньги держать на стабильности. Теперь давайте немножко дадим к сұрақ-жауапқа. У кого есть сұрақ-жауап бар ма?
Так, мықты сұрақтар бар екен да, көп. Сұрақтар болса, сұрақтарыңызды қойыңыздар, иә. Мысалы, қалай заказ салдырасыз, қалай лидер шығарасыз, мысалы, лидерді жаңағы ары қарай қандай план бересіз деген сияқты қандай өздеріңіздің көкейлеріңізде тұрған сұрақтарыңызды қойып алсаңыздар болады. Мысалы, мана коллаген қалай сатасыз, не айтасыз деген сияқты қыздар. Қыздар, коллаген сатуды дейтін кейбір жерлерін айта кетейін сіздерге, иә. Мысалы, коллагенге дейтін мне постоянно реклама жүріп тұрады. В первую очередь, да, менде мынандай нәрсе бар да, чтобы мен мотивациям сөніп қалмас үшін мен рекламаны постоянно жүріп тұру керек. Если маған адам келмей қалса, если мен адаммен сөйлеспей қалсам, бітті, мен мотивациям сөніп бастайды. Мен как будто бірдеңеден қорғалып қойған сияқты боламын. Еще мен қызғанып бастаймын біреу дейді. Ана жақта адам тіркеп жатса барға, менде реклама жүрмей тұр, и я начинаю беситься. Вот в прямом смысле я прям нервничать етіп бастаймын. И каким бы образом не было, мен сол рекламаны жүргіземін. Ол менің бірінші күннен бастап басталады да реклама негізінде. И сол 3-терінде мен реклама жіберемін, 25-27-сіне дейін реклама үзілмей менде жүріп тұрады. Үнемі адамдар күніне дейтін 3-4 адам мысалы жасасам, для меня это классно. Успеваю, да, сол 3-4 адаммен сөйлесуге, иә. Мысалы, коллагеннен келеді адам, сәлеметсіз бе, коллаген туралы ақпарат берейін деп едім, и сразу сұрақ, өзіне сұраққа сұрақпен жауап. Сәлеметсіз бе, сіз дейтін коллагенді өзіңізге алғыңыз келеді ме, мамаңызға ма, кімге алғыңыз келеді? Маған главное ана адам сөйлетіп алу маңызды, да. Если ол адам бері қарай сөйлемейтін болса, бесполезно ол адам без конца информация бере беру. Мана айтып кеттім, мана жұмыс жасағысы келмейтін адамға апарып тыға берген одан пайда жоқ. Дәл солай, ол қызық емес, ана ерігіп отыр, баса салатын адамдар болады рекламаны, да, ондай керек емес. Маған важно, чтобы ол адам дейтін реально дейтін сол заинтересованно келіп жатыр. Мысалы айтады, жоқ, өзіме алайын деп едім, жасыңыз нешеде еді, мысалы 30-да, біреу 45-те, біреу бірдеңеде, иә, жастарын айтады. И мне важно, что ол адамды сөйлетіп алдым, и, конечно, дальше кетеді. Ой, күшті екен, дұрыс айтасыз, осындай жаста дейтін ішу керек, иә. И коллагенді мақтап бастайсыздар. Коллагеннің құндылықтарын айтасыздар. Насколько коллаген помогает. Хотите, и сразу бізде единственная үлкен бір проблема, когда вот девочки рекрутируют на коллаген, сразу отправляют результаты. Никогда. Сразу дейтін бүткіл козырларды ашпау керек адамға дейтін. Оларды қызықтырып, интригамен сөйлесу керек, да? Им нужно показать, что очень бұл құнды продукция екеніне. Сізге очень важно ма, мысалы, осыдан алған адамдардың результаттарын көргіңіз келе ме негізі деп, сұрап алып барып дейтін, ол адам действительно керек екен түсініп барып жіберген жақсы. А так мы весь бүткіл картаны ашып тастаймыз, а ол адам қарады, қарамады, нам не интересно, да? А потом ол адам просто алмай қалады. Интригуйте. Продукция сатқан кезде интригамен сатыңыздар. И вот я недавно рассказывала, да, своим девочкам, вот даже если вы хотите рассказать про какой-то продукт, да, в социальных сетях, интригуйте. Девочки, там, не знаю, голосовоймен жүресіздер ма, там, говорящий головамен шығасыздар ма, не имеет значения, но интригами сататын болсаңыздар, этим людям очень будет интересно взять этот продукт. Мы не интригуем, мы как попало, андай, бір продукт коллаген салдық, оның артына магний салдық, оның артына бірдеңе салдық. Ол қызық емес, ол түсінбейді да адам дейтін. Ар жағында тұрған адам коллаген деген не екенін білмеуі мүмкін. Магнийдің вообще не үшін керек ішетінін де білмейтін адамдар болады да. Сол үшін интригамен сататын болсаңыздар, у вас получится. Я сейчас осы интриганы қолға алып жүрмін да, интригую. Хочет этот человек, не хочет, маған ана аудиторияның дейтін кері байланысы очень важно, да. И если им нужно, только тогда даю информацию. Если им не нужно, нет, я не даю информацию, потому что ол құнды, ол менің информация, мен ол үшін дейтін еңбектендім, не? Вот думайте, насколько вы тратите на это энергию свою. Очень важно. Если вы будете начнете себя ценить, ар жақта отырған адам будет тоже ценить вас. Дауыс, тембр, это все важно, когда вы рекрутируете человека, хорошо? И здесь еще один вопрос, да? Қымбат дейтін, ақша жоқ дегенде қандай ответ беру керек? На каком вопросе? Если по продукции имеете в виду ақшам жоқ, или просто бизнес бастауға ақшасы жоқ болып адамның дейтін? Смотрите, если нету, если новичок говорит, мысалы, 50 баллды жасауға ақшам жоқ, научите его заказы собирать. Смотри, қара деңді. Мысалы, мен 50 баллды ең басында келген кезде менде де ақша жоқ болды, мен қалай жасадым? Үш адамға корылмайын ұсындым. 9555 теңге. Қалтаға қатты тимейді. Тап 3 адам табылады, негізінде дейтін продукция алуға, иә. Именно корылмайынды алуға 3 адам алды, 45 балл. Все, ар жағында 5 балл не ол? Өзіме корылмайын алдым 10 күндік. 3640 теңге. 50 баллым шықты. Все, без
минимальный вложениемен ол адам уже өзінің бизнесін бастап кетті. Также ол астына келген адамға да дәл соны үйретсін. Одан кейінгі келген адамға да, потому что у нас все начинается с воды. Адам су ішіп үйренсін алдымен дейтін. Бүткіл ағзаны жүргізгісі келе ме, пусть научится пить воду. Все, мы учим всех людей на первом этапе пить воду. Если, допустим, продукция қымбат, гиалурон қымбат, коллаген қымбат, у нас всегда есть альтернатива. Допустим, недавно говорила одна девочка, ой, гиалуронда қымбат деп жатыр, не берсем болады деп. А я всегда делаю, если гиалуронға реклама жібердім ба, обязательно арзан түрде, мысалы 20-25 теңгенің аралығында альтернатива дайындап қоямын. Чтобы ар жақтағы тұрған адам шошып кетпес үшін, да? Всегда должны начинать продавать с дорогих продуктов. Сначала гиалурон, допустим, коллагенді, да, осында қымбат продукцияны. Если у человека нету денег деп айтатын болса, я всегда спрашиваю, вы бы хотели взять альтернативу? Но он работает практически так же, но по цене гораздо меньше, и вы спокойно можете это купить. Қандай продукция деп қызықтырады? Я не говорю сразу не говорю, вот у нас есть такая вот альтернатива. Я спрашиваю, нужны ли им альтернатива? Действительно, хочет ли ол адам действительно қазір емделгісі келеді ме? Мне это важно узнать, да? Да, маған онда болса альтернативасын жіберіңізші, көрсетіңізші деген кезде барып, мен оның картинкасын жіберемін. Вот у нас есть, допустим, MSM Basfeli Coral Mine. 24,470 теңге сондайға шығады. Арзан, но зато работает практически как гиалурон. На первом этапе этот человек получит свой минимальный результат. Все, и в дальнейшем он, возможно, ертең келесі этапта дейтін гиалурон алып кетуі мүмкін. Допустим, когда коллаген қымбат дейтін болса, я говорю, окей, хорошо, купите себе омегу Coral Mine. Эластичность уже на первом этапе вы начнете получать свою эластичность. На первом этапе этот человек начнет получать хороший результат. Омега-TG формасындағы у нас отлично, знаете, в чем отличие? Есть рыбий жир, есть рыбный жир. И наша омега, она изготовлена из рыбного жира. Это самое высокое качество. И бір неде, бір капсулада, бір суточный дозада 1000 ДГК бар. Представляете, да, насколько от него можно получить? Вот у кого сыпятся вот эти волосы, у кого прям ломкие ногти, там постоянно ломаются, он на первом этапе получит результат. Я его протестировала на себе, я протестировала его на детях. С него отличный результат. С Coral Mine, если получит. Минимально же на самом деле, да, от силы 15-16 тысяч выходит. Гораздо меньше, но зато сіз келген адамды не упускаете, вы делаете с ними заказы. Понятно, да? Дальше вопросы. Так, продажник адам заказын тек өз атынан сала берсе бола ма, немесе баласын туысына салса бола ма заказдарын? Да, он екі вариант бар ғой, он может и өзінің атынан да сала алады, или болмаса дейтін өз туысының атынан қалаған адамның астына балаларын тіркеп директорға шығарам десе де өзі біледі. Разные есть варианты. Вот. Какие есть еще вопросы? Ага. Так, қазір сұрақтар келді, қазір не істейін. Так, гиалуронға альтернатива Coral Mine, MSM Basfeli. Гиалурон, MSM Basfeli. Знаете, бізде сосын гиалуронка ретінде дейтін тоже жұмыс жасайтын флексикор. Өте күшті өнім, да? Вы можете вот так дать, да? Флексикор, омегу Coral Mine берсеңіз, тоже как коллаген заменяющий ретінде жүре алады ол. Без проблем. Можно. Basfeli, гиалурон вместе. Отличный вариант будет. Так. Есть вопросы тогда? Здравствуйте, можно вопрос? Да. Хотела спросить, вы помогаете своим лидерам, ну вот, людей, регистрируете ли вы под них, или
вы всех регистрируете в первую линию, ну вот как бы Поняла. лидером, да. Поняла вопрос. Отличный вопрос. Знаете, я раньше давала людей, помогала, то есть регистрировала под лидеров, да, давала всегда. Но в процессе я поняла то, что когда я даю, эти люди просто остаются без сопровождения. Я же всех не могу запомнить, во-первых, да, и получается, в какое-то время они просто на удаление уходят. А я их через время вспоминаю. Где этот человек? И я смотрю, а его нет уже. Он остается без внимания. Если человек идет, допустим, на бизнес, или он хочет конкретно получить результат, бывают такие сквозные люди и на продукцию, и на бизнес, да. Если сквозные люди, я их даю лидерам. Попробуй проработать, если не получится, естественно, они удаляются. Но если человек с целью идет, я их всегда регистрирую под себя, потому что я лично сама веду сопровождение. Сопровождение жүргізуді қазір тоже я расскажу, как нужно будет сопровождение вести, да. И вот я говорю, в этом году я начала все сначала. С этого года я никому не даю, всех людей под себя регистрирую. Действительно, когда я сама держу сопровождение, эти люди навсегда остаются у меня. Месяц за месяцем они берут продукцию. Кто-то действительно делает свои результаты по бизнесу. Вот. А если я отдам лидерам, они могут остаться. И еще есть же такое, если, допустим, я пришла к кому-то, да, если этот человек не обращает на меня внимания, я тоже ухожу. У этих людей тоже, возможно, возникают такие вопросы, где она сама, почему меня не консультируют деген сияқты, да. Недавно такой случай был, я одну девочку дала от одного человека, этот человек выходит к ней, она с ней не разговаривает. Я говорю, выйдите, она сейчас, мой лидер выйдет к вам, она говорит, не надо, можно я с вами буду говорить только? То есть всегда с кем первым проконсультировался, этот человек всегда дорог. Так, давай, я немножко расскажу про сопровождение, да. Когда бізге новичок келді, иә, бізге продукция бойынша новичок келетін болса, всегда, мысалы, концепцияға келіп жатыр, да, вы зарегистрировали этого человека, концепцию берет, и все. Концепцияны өзімен өзі алып жатыр, ол результат алып жатыр ма, алып жатырған жоқ па, мы просто не думаем об этом, да, или просто не успеваем. Поэтому, чтобы вы успевали, концепцияға арналған отдельно чатыңыз болсын, да, либо же вы держите их всегда в списке этих людей. У меня, допустим, да, для такого есть специальный список, где я прописываю каждого человека, какими он запросами ко мне пришел, что я этому человеку дала, и что мы примерно ожидаем от этого человека, какой он результат получит деген сияқты, да. Мысалы, вот я вам примерно сейчас покажу. Смотрите, я каждого человека так прописываю, сөйтем дағы қандай результат күтетіміздің барлығын осы жерден қарап отырамын. Қандай өнімдер берді, мысалы, қандай неге келді, мысалы, Абу Мансурда, мысалы, Лишай болды, мысалы, Ахмарал потребитель, там, под кем был. Мысалы, барлығын өстіп то есть мен өстіп жазып қоямын, да. И если сіздер дейтін бұлай жазып үлгермейтін болсаңыздар, чат жүргізсеңіздер болады, да, и чатқа добавляйте, чтобы вы всегда знали, как будто это идет марафон для них, во-первых, да, и всегда будете кері байланыста алып отырасыздар. Ол адам дейтін қандай результаттар алып жатыр, қалай болып жатыр, не істеп жатыр, в процессе дела возникают вопросы, пусть они ставят, чтобы знали и другие люди, да. Онда и тогда хороший уже результаттар болады, иә, и сопровождение жүрген. Если вы, допустим, не подключаете этих людей к чату, ничего не делаете, концепция өтіп жатыр, детоксты бастады,
через неделю обязательно выходите к этому человеку и узнавайте, как у него дела. Хорошие ли идут результаты, как он пьет воду. Все узнавайте практически. Чем он питается, спит, не спит. Про все спросите, чтобы этот человек знал, что вы действительно заинтересованы в том, что он должен получить хорошие результаты. Примерно подходит конец, ол адамның дейтін примерно өнім алғанның уақытының соңы келе жатыр, вы должны всегда напомнить, что идет второй этап. Он должен готовиться уже, да, ақшасын жинап, дайындап отыру керек, да, чтобы екінші этапты алуға. Екінші этап тоже бітуге жақындаған уақытта дейтін, вы должны напоминать ему о том, что он должен третий этап. Если, допустим, на втором этапе нету каких-то продуктов, вы должны всегда его заменить, не должны сидеть, ждать. Ой, осайда дейтін, там порошилда нету, у нас много альтернатив. Меняйте эти продукты, отдельно соберите, но достаньте хоть где этому человеку этот продукт. Нету коловата, опять-таки меняем на другой продукт. Или там проводим иммунити-пэк, да, поднимаем иммунитет. То есть всегда должны заменять. Если человек пришел на бизнес, опять-таки мы должны сопровождать этого человека. В первую очередь даем новичку говорить. После того, как он заговорил, мы даем ему всегда задание. Под заданием этот человек учится себя. Он вырастет по-любому себя, да, он найдет в том, что чем он может себя конкретно, да, өзін дейтін, қандай салада дейтін жақсы алып кете алады, мысалы, онлайнда ма, офлайнда ма, он по-любому найдет, но мы должны давать этому человеку говорить. Әр ауруға қандай продукция ішу керек екенін білу үшін инструкция қайдан алуға болады? Инструкция дейтін бізде каталогта тұр. Прочитайте. Либо, например, личный кабинетке кіріңіз, ол жерде дейтін, мысалы, жүрекке қандай өнімдер керек, энергияға қандай өнімдер керек, барлығын бөліп дайындап қойған. Соның ішіне кірсеңіз, дейтін, кәдімгідей жазылып тұрады, қандай өнімдер керек екен. Голованы ештеңе алмастыра алмаймыз, просто иммунитет бере қоямыз орнына дейтін, чтобы иммунитетін көтереді. Каскадный өтеді, да, допустим, иммунитет көтереді, головада өтеді, сосын қайта иммунитет көтереді, сондай сияқты. Бірден здоровый кишечник беруге болады, я. Вот. Всегда личный кабинетке қараңыздаршы, личный кабинетте бізде өте күшті нәрселер бар, да, личный кабинетпен аз жұмыс жасаймыз да, біздер дейтін негізі. На самом деле, бізде қандай өнімдерді қалай ішу керек, сол личный кабинетте бар. Бір өнімді алып ашатын болсақ, оның ішіне бүткіл описаниясы бар, қалай ішілу керек даже дейтін, суточный дозасына дейтін барлығын бізде көрсетіп берген. Содан қарап берсек те болады. Это база, да, стандартная. Каждый человек, любой. То есть вы не ошибетесь, если дальше сол стандартпен беретін болсаңыздар, и потом, когда энергияға керек, жүрекке керек, там, работоспособность и так далее, соның барлығын дейтін тоже опять-таки бөліп дайындап қойған, сол жерден қарап алсаңыздар болады. Немесе у нас есть каталог, каталогта ажырастырған өнімдерді оқып отырып, солай жаттап алсаңыздар болады. Но определенным надо бізде дейтін инструкция жоқ. Это ол чисто те, которые разбираются в витаминах, БАДах, или кто бұрын, допустим, продавал, или имеет знания нутрициологии, врача и так далее, они знают, что с чем совмещать, и быстрее говорят, да, там, мынамен надо совмещать это первым нанорным, нано бер деп тез айталады. Это люди, те, которые изучили уже продукцию для себя, столько времени потратили на это деген сияқты, иә? Вот сондай адамдар айталады. Так, тут еще был вопрос. Так, здесь идет уже по продукции. Қараңыз. Давайте елу балл салайын десем, ақшам ауыспай жүр, не істесем болады білмеймін. Қараңыз, Назира, сізге мынандай кеңес берем, да. Мен ең басында дейтін, елу балл жасайтын кезде дейтін, менде де ақшам болған жоқ. Сосын мен манағы айтқанымдай, 3 адамға дейтін қорылмайын ұсындым. Таптым, себебі біріншіден мен ол теплый кругмен, вообще теплый кругпен жұмыс жасамаймын, біріншіден, да, потому что изначально маған наставникім түсіндіріп айтты, теплый круг — это люди, которые дейтін просто не сенің өсуіңді де қаламайды, сенің өскеніңді де қаламайды, в общем, ештеңе қалайтын адам емес, теплый кругпен жұмыс жасамаған жақсы. Работа с холодным кругом. Холодный круг деген ол біздің рекламадан келетін адамдарды деді. Рекламаға қосылатын болсаң, сол жерден адам табасыз деді. Сөйтіп мен рекламаға мен қосылдым. Ол кезде рекламаға 5 мың теңге ма сондай болды. Общий реклама болды. 5 мың теңгем болды, соған қосып жібердім ақшамды дейтін. Сонымен реклама жібердік.
сол рекламадан келген адамдарға мен Coral ұсындым. Сөйтіп 3 адамға Coral заказ бердім. 3 адам заказ берді. Сосын ар жағында ол 45 балл болады. Бір курс Coral 9555 теңге, 15 балл, иә. 3 адамға саттым. Сонда дейтін жаңағы 45 балл болды. И 5 баллына ар жағында 3640 теңгеге өзіме 10 күндік Coral алдым. 10 күндік Coral алдым. Сонымен 5 балл болды. Сонымен мен дейтін 50 баллымды жасадым. Ол бір. Екінші мәселеде сенбейді деген адамдарға дейтін, ол теплый кругқа дейтін жақындамай қойсаңыз да болады. Потому что теплый кругтың адамдарындай да. Бірінші өзің ішіп алшы, көрейік сен қандай результат аласың. Бірінші өзің өсіп алшы, көремін сен миллион алсаң, мен де миллион аламын, мен де келем сосын саған қасыңа деп. Үнемі дейтін андай сізді артқа тартады да, теплый круг деген. Сол үшін теплый круг емес, больше всего холодный кругпен жұмыс жасаңыздар. Потому что мен де қазір командамда, можно так сказать, 95% ол холодный круг. Теплый кругта мана туған апам ғана менімен бірге жұмыс жасайды, басқа ешкім жоқ. Менімен туғандарымнан, таныстарымнан, даже подружкалерімнен жұмыс жасайтын ешкім. Подружкалеріме тек қана клиент ретінде көремін оларды дейтін. Алсаң алмасаң қой деген сияқты, иә. Сол үшін міне 50 балл жасауға спокойно можно. То есть бизнес без вложений дейді ғой, или с минимальным вложением. Шолпан, так, тазаланудың бірінші этапын бастадым. D3 6-ға түсіп кетті. Қосып іше берейін бе? Қосып іше беріңіз D3-ді, иә, проблем жоқ. До конца. Әйгерім, мен шақырып жатсың ба? Әйгерім? Жоқ, Шолпан деген кісі сұрақ қойыпты, соған жауап беріп жатыр. Хорошо. Қыздар, бастай алмайым деген нәрсе болмайды. 50 балға жасауға дейтін ақшам болмай тұр деп айтуға болмайды. Опять-таки говорю, заказ жинаңыз. У вас есть социальная сеть. Если у вас, допустим, рекламаға да ақшаңыз жоқ болса, социальная сеть деген нәрсе бар ғой, қолымызда дейтін TikTok бар, Instagram бар, Telegram бар, WhatsApp статус деген бар. Қоя беріңіздер. Ақыры бір күн дейтін, ішінен біреу заказ береді, кого-то зацепите, иә. Сосын опять-таки говорю, как попало дейтін, страшно видеоларды қойып қоятын бар. Не ставьте, пожалуйста, такие видео. Эстетичный бір, нақты түсіндіріліп айтқан Coral туралы, мынау Coral, мынау бірдей нақты түсіндіріп айтқан видеоларды қойсаңыздар, адамдарға да түсінікті болады да. Я иногда замечаю у некоторых людей, как попало идет видеолар, да, там непонятно, срезанные видеолар, где-то прям надпись какая-то непонятная написана, ондайларды қоймаңыздар. Ставьте, если вы хотите показать свой бизнес очень важным, если вы хотите показать свой бизнес очень красивым, да, ставьте красивые, понятливые видео. Сонда адамыңызда дейтін нақты түсініп бастайды, про что этот продукт, иә. Сосын қараңыздар, еще тағы бір фишка айтып кетейін ба сіздерге. Мен коллагенді сатуды дейтін үнемі әртүрлі методтарды қолдандым да, ана метод қолданып қараймын, мына метод, и мен мынандай методты қолдандым. Бір күні байқадым, статусымды ашып қараймын, бір күн қарасам 20 адам қарапты. Бір күн ашып қарасам почти 100 адам қарады. Почему деп ойладым, неге ол етеді деп та. И қараймын, мен былай салыппын, витамин С салған, сосын GoToCola, то есть именно дейтін D3 кезде просмотр өте көп екен WhatsApp'та, да. То есть мен ойладым, значит, оларды D3, потому что D3 3 статуста тұр екен, подряд 1, 2, 3 статуста, да. И соны 100 адам қарап кеткен, да, ал аналарды қарамай өтіп кеткен ғой негізінде дейтін, да, витамин С дейтін. Витамин С, GoToCola қарамай. Сосын мен ойландым, значит, адамдар нақты бір продукцияны түсінгісі келеді. Значит, мен бір продукцияны конкретно алып, тек қана сол туралы қою керекпін, соны қайталап оқи беру керек. Мынандай нәрсені түсіндім да, кейбіреулер автобуста келе жатып, статусты өтірік қарап отырып өтіп кетеді. Көп балалы ана болса, тамақ жасап жүріп бүйтіп қарап өтіп кетуі мүмкін. Біреу жұмыста отырып қарап қалып өшіре салуы мүмкін. Если мен қайталап сала беретін болсам, оларды босаған уақытында я зацеплю. Зацеплю когда будет вечер. И мысалы 9 болды ма, 9 или 8, сол кезде мен статус салып бастаймын. 8-9-дарда статус кетеді, адамдар демалып отырып, асықпай, уже миы тынығып отырған кезде статус қарайды, сол кезде нақты зацеплять етеді, и мен сол кезден бастап коллаген туралы қоямын. Коллаген қойдым, келесі күн коллаген, қайталап коллаген қоя беремін да, бір апта бойы. Представляете, сол күні, сол бір апта мен коллаген туралы статусыма қоя берген кезде 3 адамнан коллагенге заказ түсті маған. Соның ішінде өзі біреуі жеңешем болды, 3 курсын бірден алды сол кезде коллагеннің.
Көрдіңіздер ма, как он работает? То есть мы именно должны понимать, как работает вот эта социальная сеть на мозг человека. А он работает, мысалы, сіздер өздеріңізде стористерді, инстаграмды қараған кезде, допустим, тез айналдырып өтіп кетесіздер ғой, цепляющий бір нәрсе қайталана берсе апарып қарайсыздар ғой, про что это вообще деп назар аударасыздар ғой. Вот точно так же адамдар назар аударады. Поэтому постарайтесь статустарыңыз, стористеріңізге нақты, түсінікті бір өнімді ашып көрсетуге. О чем идет речь? Человек должен понять. Нақты сөздермен анық күшті көрсетілген. Зацеплять етеді адамды дейтін. Оларға керек бір сөздер цеплять етіп қалса, алады сізден продукцияны. Жанына батып жүрген нәрсені дейтін айта білу керексіздер ғой. Есть вопросы еще? Сұрақ бар ма, қыздар? Тағы да кімде қандай сұрақ бар? Сұрақ жоқ па? Онда сұрақ болмаса, қыздар, сағат ровно 2 сағат болып қалыпты. Жайлап эфирімізді аяқтай берейік. Күшті комментарияларыңызды школа чатына қалдырыңыздар. Бір екінші Әйгерім ханымның парақшасын белгілеп кетсеңіздер болады. Қазір мен парақшасын жазатын боламын школа чатына. Соны парақшасын белгілеп, сторис салып кетсеңіздер болады, иә? Рахмет, Әйгерім ханым, көп. Так. Запись болды. Запись өшіре берейін мен.